Армысыздар. Бүгін 14-ші наурыз көрісу мерекесі. Түс ауғанша үш үйдің есігін асып, көрісіп үлгердіңіздер ме, мерекесімен құттықтадыңыздар ма? Қадірменді біздің көрермендеріміз. Амансыздар ма, ағайын. Бүгін жаңағы мақпал айтып өткендей көрісу мерекесі деп жатырмыз. Батыста амал мерекесі деп бүгін ерекше қызу дайындықпен тойланып жатқан үлкен мереке. Бұл бүкіл қазақтың жеріне таратылатын, насихатталатын мереке болғандықтан біз сіздерді ең алдымен осы мерекемен құттықтаймыз. Жыл жақсылығымен келсін. Жалпы қыстан аман шыққан ағайын өзінің көктемде көптен көрмей кеткен ағайын туысқандарын аралап, көрісіп, сәлемдесіп шығып жатады екен. Сондықтан да қыстан аман шыққан ағайындар тағы да амансыздар ма? Жыл мереке кесімен, берекесімен келсін сіздерге. Қайласыздар жақсыларым, ұлттық арнада бақытты әйел бағдарламасы. Енді наурыз айы, я Айнұр ханым, мерекенің негізі бастауы. Осы айда барлық адамдар бір-бірінен кешірім сұрап, өте бір жақсы сөз жарымырыстейді, жақсы сөзбен бір-бірін жылытатын ай екен. Ендеше бәріміз бірге рухани жаңырайық, қымбатты көрермендерім. Қымбатты арулар, осы жылға аман есен жетулеріңізбен. Әр күн бір-бірімізге жақсылық тілеп, бір-біріміздің өкпе ренішімізді ұмытып, бір-бірімізге кешіріммен қарасақ, бұның бәрі мереке деп ойлаймын. Ойымыз тазарып, көңіліміз тазарып, әр қашан жақсы ниетпен жүрсек, кез келген кедергіні жеңу оңай деп ойлаймын. Бүгін Құралайдың құпиясында ойыңды өзгерту арқылы баюдың құпияларын айтатын боламын. Бізбен бірге болыңыздар. Я, қымбатты көрермендер, бүгін Айсұлудың айнасы айдарында қара мен ақ дақтардың кетіру жолдарымен таныстыратын боламыз. Арна қосылып болсын. Ал енді Айнұрдың асханасында біз әдеттегідей көктемнің келгендігін ескеріп, осы көктемнің наурыз айында мерекенің көп екендігін ескеріп, ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесін ескеріп, бүгінгі амал мерекесін ескеріп, қазақтың ұлттық тағамдарын насихаттау үстіндеміз. Егер ұмытпаған болсаңыздар, біз күн сайын біздің қазақтың асханасынан тағамдар дайындап жатырмыз. Ал енді бүгін кәдімгі күн жылынған кезде ішетін, шөлді басатын, әрі шөл басар, әрі тоқ басар салқын көжені және кәдімгі қазақтың ши бауырсағын дайындайтын боламыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Қыздар, мен қонағым жалпы былай айтады үнемі. Егер мен бекінсем, шындап қаласам, алынбайтын қамал жоқ дейді. Егер мен мақсатты қойсам дейді. Оған ол бірнеше саланың басын дөңгелетіп отырғандығы дәлел. Бір өзі актриса, ел таныған. Бір өзі әнші, халық сүйген. Бір өзі театр басқарып отыр. Бір өзі продюсер. Осының барлығы оның кезгеген салада мақсат қоя біліп, және алдыға жүруімнің арқасында дейді. Яғни кім екенін іштеріңіз сезіп отқан болар. Бүгінгі менің қонағым әнші, актриса Айгүл Иманбаева. Айгүлмен бір жүрек жарды әңгіме құрамыз деген ойдамын. Арнадан алыстамаңыздар. Олай болса, біз көрерменнің уақытын алмай бірден іске көшейік. Бүгінгі Айнұрдың асханасының басты қонағы Жұлдыз ханым бізге ши бауырсақ пен салқын көжені жасап көрсететін болады. Жұлдыз ханым, студияға қош келдіңіз, келіңіз. Келіңіз, біздің құрметті асханамыздың құрметті болып. Құтты болсын, біз көршіміз ғой енді сізбен былай. Ал жыл құтты болсын, амал мерекесі құтты болсын. Сіздің енді киім киісіңізден, болмысыңыздан, дайындайтын тағамыңыздан мен өзім батыстың қызы шығар ау деп топшыладым. Дәл таптыңыз. Олай болса, мен орамалымды тағайын. Бүгін мереке, сондықтан біз мерекелік көңіл күйде. Мынау жалпы Маңғыстаудың халқына бір үлкен рахмет айтуымыз керек. Осындай қазақтың керемет мерекесін дәріптеп, ақырында мына көрдіңіз бе, ұлттық арна арқылы бүкіл ел болып жұрт болып тойлап, бүгін әлеуметтік желіні ашып қалсақ, сондай бір мерекелік көңіл күй осының бәрін бастап берген өздеріңіз. Сондықтан үлкен рахмет. Осындай мереке құтты болсын, той құтты болсын, иә. Ал Жұлдыз ханым, біз не тамақ жасаймыз, және не қосатынымызды айтсаңыз, біздің қыздарымыз жазып отырса оны. Қазағыма лайық болған, өзге жұрттеп талғамайтын көрісте тамаша көңілмен қарсы алайық деп, бүгінгі бірінші қазақ елін жаңа жылмен, амал күнімен құттықтағым келіп тұр. Жалпы бұл күні өзім Маңғыстаудың өңірінен келген қыз болғандықтан, жалпы көріс амал мерекесін атап өткім келіп тұр. Неге десеңіз, қыстан аман шықты, қал жағдайын сұрасқан елде, сол күні келген қонақтарда дастарханға арнайы қонақ шақырылмайды, дастархан жиылмайды. Сондықтан да бізде майда бауырсақ деп айтамыз, және ашытылған көже немесе мұзатылған көже деп айтамыз. Біздің майда бауырсағымызға керегі
3 тана жұмыртқамыз, және қантымыз 100 грамм, және сармайымыз, оны ертіп аламыз 100 грамм, және ас содасы немесе қопсытқышты қоссаңыз болады. Және тұз. Ал ашытылған біздің көжемізге әртүрлі бидай өнімдері, арпа болсын, тары болсын, күріш болсын, қоса береміз, бірақ бүгін біз арпаны және күрішті таңдап алдық. Және де оны суға қайнатылғаннан кейін шұбат түйенің сүті, немесе әртүрлі ақ өнімдерді қоса берсеңіз болады. Жалпы қазақтың ұлттық сүт өнімдеріне сүт, шұбат, айран барлығы кере береді. Қайдан да ұнатасыз, соны қосасыз. Бірақ біздер шұбатты таңдап отырмыз, өйткені ащы дәм бергендіктен шықыл беріп тұрады. Жақсы, Жұлдыз, олай болса біз жаңа Амал мерекесі құтты болсын, жасымыз құтты болсын, жылғытты болсын деп құттықтап жатырмыз. Бірақ біздің мына шыңғыс өңірлері, солтүстік өңірлерден көп халқы түсінбей де отыруы мүмкін бүгін қандай мереке деп. Осы көрісу мерекесі жайында дайындалған бізде бейне сюжет бар екен. Біздің көрермен соны тамашалап алғанша сіз нанды илей берсеңіз болады. Олай болса іске сәт. Он төртінші наурыз көрісу мерекесі. Бұл күн Амал мерекесі деп те аталады. Бұл мерекені әсіресе Батыс Қазақстан, Маңғыстау, Ақтөбе облысы тұрғындары асыға күтіп ерекше атап өтеді. Көрісу күнінде жасы кіші адам жасы үлкен адамның үйіне барып көрісіп шығады. Міндетті түрде кем дегенде үш үйдің есігін ашу керек деген ырым бар. Әсіресе құдайы көршіге алдыңғы ретте кіріп шыққан жөн. Көрісе отырып бір-біріне бір жасың мен жасың құтты болсын, жасың қайырлы болсын деп айту керек. Әйелдер үй үшін жуып, тазалап, ауланы да ретке келтіріп қояды. 14-ші наурыз күні таң біліне бастағанда ешкім ұйықтап жатпауы керек. Әсіресе қарты бар үйлер оянып, көрісіп шығатын адамдарды күтіп отырады. Міндетті түрде әр үй дастарханын толтырып, бар тәттісін қойып, соғым соңын таңмен асады. Көрісе келген адамдар келген үйінің дастарханынан дәм алып кетеді. Адамдар жаңа не таза киім киеді. Өкпе ренішті ұмытып, көрісу күнінде адамдар бір-бірімен табысады. Көрісу күнінің рәсімі бойынша ер адамдар құшақтасып, төс түйістіреді. Әйелдер болса құшақтасып, беттерінен сүйіп көріседі. Біз мұны ши бауырсаққа арналған қамырымыз дайындау үстіндеміз. Жұлдыз ханым, сіз тағы да бір айтып өтсеңіз. Бізге 2 дана жұмыртқа керек болады. Және де дәміне қарай мен өзім 100 грамм қантты алдым. Және де ас содасы. Бұл ас содасын жұмыртқаның үстіне құямыз. Сонда өзі мынандай бір өзгерістер беріп жатады көтерілу үшін. Немесе бұл нанға майонезді қоса берсек те болады. Және сармайымыз ерігеннен кейін сармайымызды қосып, онды илеп, ешқандай ашытқысыз, бұл тез дайындалады. Әрі жаңағындай Амал мерекесінде қонақ жиылмайды. Сол кезде тек келіп кеткен қонаққа ағына наустетіп, бауырсағына наустетіп, қыз келіншектер ертеде солай жүгіріп жүрген. Солай жүгіріп жасайды. Жұлдыз ханым, мен сіздің қызың жасын сұрамайды, сіздің жасыңызды сұрамай ақ қояйын. Дегенмен осы Амал мерекесін сіздердің Маңғыстау өңірінде сіз қанша жасыңыздан, қанша жыл болды тойлап келе жатқандарыңызға жалпы? Мен өзім ес білгелі. Ес білгелі, яғни көзіңізді ашқалы осы мерекені көріп келе жатырсыз. Себебі біз өзімізге осы, біз енді шығыстың қызымыз, оңтүстікте тұрдық деген сияқты, біз өзіміздің білгіп жатқанымызға бір 2 жыл ғана болды осыны. Соңғы жылдар қатты дәріптеліп жүр, осы жаңа айттың ғой, осы маңғыстаулықтардың осы табандылығына бір үлкен рахмет айтуымыз керек. Осы мерекені бүкіл қазақ болып тойлайтын дәрежеге алып келе жатыр түбінде. Қазірдің өзінде біз енді сол бүкіл ел болып, жұрт болып құттықтап кәдімгідей атсалысып жатырмыз. Негізінде біз наурызды 22-ші наурыз күні Самарқанның көктасы еріген күні, күн мен түннің теңескен күні деп тойлаймыз. Осы 14-ші наурыз деп неге атады екенсіз білмейсіз бе? Неге 14-ші наурызда басталып кетеді бұл мереке? Жалпы қазақ халқы көктемде көктеуге, жазда жайлауға, қыста қыстауға көшіп қонып жүрген, қар ергеннен кейін барып, қазақ халқы әр өңірде қыз берісіп, қыз алысқан текті ұрпақ, сондықтан барлығы қардың ергенін күткен. Ол елге, бір елге барып жиналғанда 22-ші наурыз күні күн мен түн теңелісетін күн болып қалған. Жалпы айтады ғой, Семей өңірі, шығыс өңірі, батыс өңірі деп, жалпы қазақ халқы өңірден, рудан
рудан қазақ халқы болады. Сондықтан да жалпы мен осы қазақ ұлттық арнаға ризамын. Өйткені осы мерекені жаңа ұмытылып бара жатырған біздің ұлттық тағамдарымызды дәріптеп жатырғаны. Және де осыны теледидарды көріп отырған қыз-келіншектер көріп, біздің өскелең ұрпаққа насихаттап жүрсе, әрине нұр үстіне нұр. Жалпы осы амал мерекесін сен батыстың қызысың ғой, да? Иә. Біз жаңа айттық, қыстың жылығанын күннің, иә, қыстың қайтқанын, қардың ерігенін күтетін сондай бір мереке деп айтып қалдық. Жалпы осы амал мерекесі біздің қазаққа не береді, сіз қалай ойлайсыз? Бұл жерде көріскенде жаңағындай ер адамдар бір-бірінің қолын алысып жатады. Қазақта жалпы сөз бар, қолын алысқан өкпе ренжісін ұмытады. Ренжіскендер татуласады, бұл күні ренжісуге болмайтын күн. Сондықтан жалпы ауыз біршілікке шақыратын күн деп айта аламын. Бұл қанша ғой? Осы 100 грамм жетеді. Жетіп қалады. Жақсы. Сондықтан бұл мерекенің жалпы қазақ халқына пайдасы тигізбесе, зиян тигізбейді. Пайдалы мереке. Бұл қазақтықты насихаттауға, ұлттық салт-дәстүрді насихаттауға керекті нәрсе. Содан кейін жаңа айттық, көптен көріспеген ағайындар бір-бірімен көрісіп, қазақ не дейді? Көрмесең, білмесең жат боласың дейді. Сондықтан да туысқандықты нығайтуға, достықты нығайтуға, ағайындықты нығайтуға бұл мерекенің қосатын үлесі мол. Сондықтан да бүгін айтып жатырмыз ғой, кем дегенде үшеуге барып көрсе екен Маңғыстауда. Кем дегенде дейді, көптен көрмеген ағайын туысқандарыңыздың, ата-апаларыңыздың көңілін сұрап, жағдайын сұрап, осы мерекені барынша насихаттауға атсалысатын болсақ, қазақтың мерекесі қазаққа ғана керек негізінде, иә? Сондықтан өзіміз насихаттап, әрқайсымыз оған атсалысуымыз керек деп ойлаймын. Бір қызығы бұл, бүгін біздер Астана қаласында бір мейрамханада бүкіл өңір болып аталып өтіліп жатыр бұл мереке. Бүкіл өңір болды. Бүкіл өңір болды. Бұны ұйымдастырып жатырған біздің студенттер. Бірақ қуантатын шығар енді оны. Батыстықтар ұйымдастырып жатыр, бірақ қонаққа шығыс, оңтүстік, солтүстік, жалпы қазақ жұртының бас қосатын мерекеге айналып келе жатқаны шыны керек қуантатын жай. Қазірдің өзінде міне ұлттық арна арқылы бүкіл қазақтың халқы, тіпті қазақ халқы емес, алыс жақын шетел қазақтары да бізді көреді. Осының өзі үлкен насихат деп ойлаймын. Барынша біз үлесімізді қосып жатырмыз. Біздің экранға, біздің хабарға байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сізді күтіп тұрмыз. Құлағымыз сізде. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Тыңдап тұрмыз сізді. Алло, саламатсыздар ме? Саламатсыз ба? Астана қаласы. Мен Атырау қаласынан. Бәрекелді. Өзіңіздің тұрақты. Сіздерді бүгінгі Наурыз мерекесімен, амал көрісу мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет, сізді де құттықтаймыз. Сіздің де отбасыңызға. Отбасыларыңыз аман болсын. Рахмет. Мына маңғыстаулық өзіміздің батыстың қызы келіп жатыр екен. Қош келдіңіз. Рахмет. Біз енді батыс тұлғасын көрісуді бүгін бастай жатырмыз. Мына барлық қазақстандықтарға осы көрісу мерекесі жұғысты болсын. Осы жақсы мереке. Алыстағы ағайынның басы бірігетін, ауылдағы ағайынның үлкен кісілерге келіп, бір-біріне саулық тілеп, жақсы тілектерін айтып бас қосатын мереке. Ой, рахмет сізге. Менде бүгін осы кемпір шалдың қызы болғандықтан үйімнен наурызды жемдасып, қыздарымыз ауыз тиіп сабаққа кетті. Көршілерімізге барып, қол ұшымызды беріп көрісіп, жақсы бата тілектерін алып келдік. Соған өте қуанып отырмын. Бәрекелді, үлкен рахмет. Сіздің енді көңіліңіздің көтеріліп, қуанып тұрғандығыңыз дауысыңыздан сезіліп тұр. Жалпы мереке дегенің өзі қуанышты білдіреді екен. Сондықтан қуанышыңыз ұзағынан болғай. Ағайын туысқандарыңыз бәрі аман есен болсын. Жаңа жыл жақсылығымен келсін. Амал мерекесі сізге де құтты болсын. Отбасыңызға тек қана біздің Бақытты әйел ұжымының атынан тек қана жақсылықтар тілейміз сізге. Міне үлкен жақсы тілегін айтып сіздің өзіңіздің ауылдасыңыз екен, иә, батыс жақтан деп жатыр. Енді біздің ұсақ бауырсаққа арналған қамырымыз дайын болды. Енді біз салқын көжені жасауға кірісейін деп жатырмыз. Салқын көжеге бізге не керек? Дәнді дақылдар дедік. Біз дәнді дақылдар? Бидай алдық, иә? Иә. Бидай, күріш, суға қайнатып аламыз ба? Суды, мұздай суға жаңағы бидайымызды және бидай. Наурыз көжесі сияқты екен, иә, дайындалуы. Наурыз көжесі сияқты. Бұл кезде менің есімде бала күнімізде әжемнің үйінде ешқандай бала жиылмайды. Сонда бұл тезірек ашытылу керек.
кышкылдан беру керек. Сол кезде әжеміз кәдімгі нанды салып қоятын. Сонда тез ашиды. Тез ашиды. Біздің бауырсағымыздың қамыры қанша уақыт тұру керек? 15 минуттай демалу керек. 15 минуттай демалып тұру керек. Әзірше шамалы қойып алайық. Бірінші арпамыз пісіп. Біз салқын көжеміз кішкене қышқылдау дәмді болсын деп оған шұбат қосатын боламыз. Мына жұмыртқа керек пе, бізге керек жоқ па? Керек емес. Екі дана жұмыртқаны алдық. Бұның бәрі керек емес, иә? Мен арсалатарды алып тастайын. Сіз енді айта беріңіз, осы батыста, Маңғыстауда көрісуді қалай тойлайтын едіңіздер? Апа, аталарыңыз қалай дайындалатын едіңіздер? Жалпы көрісу мерекесі кезінде бәріңіз қазақша киінесіздер, иә? Көрісу мерекесінде де, басқа да жиындарда біз қазақтың ұлттық киімін киіп жүру бізге үрдіске сәнге айналған. Есімде бала күнімде емтихан дейміз ғой. Емтихан таңғы сағат 8-де болса, 6-да тұрамыз. Біздің көршілеріміз ренжейді, егер аттап, көршіден аттап, басқа үйге көрсетін болсақ, көршілеріміз ренжейді. Деген үлкен ұлағат қой шындығында. Иә, таңертең көршілерімізге барамыз, ол кісілер бауырсағын, тәттілерін барлығын жиып, алдымызға қойып, батасын беріп жатады, жаңа балтаменен елку керер деп. Жалпы әр бала, әр қазақ баласы батамен өзіне бойына жиса, ол қазақылықты бойынан кетірмейтін, жалпы қазақ салтын насихаттап жүретін бір үлкен азамат, азаматша болады деген сенім бар. Қазақтың қыздары қалай сөйлейтіні қарап отырып, көзің сүйсінеді, тыңдап отырып, жаның сүйсінеді. Сондай бір әдемі әңгіме айтып жатырсыз, жаңа айтты, үйден шыққан кезде көршінің үйін аттап кетсе, көршілер ренжіп қалатын дейді. Бұл жаңада айтып өткендей, ағайынның бір-бірімен жақындасуына өте ықпал ететін сондай бір ғажап мереке. Біздің қазір міне бидайымыз қайнап жатыр. Бұл бидайымыз, дәнді дақылдарымыз қайнап біткенше, біздің арнада жарнама бар екен, арнадан алыстамаңыздар. Олай болса, біз дәмді тағамымыз одан әрі жалғастырамыз. Біздің қамырымыз тынып, дайын болды. Енді біз оны міне осындай қалыңдықта жаяды екенбіз, иә? Кішкене жұқартып аламыз. Кішкене жұқартып жаямыз. Біздің майымыз қызып жатыр. Ал енді салқын көжеге арналған бидайымыз қайнап жатыр. Бидай шамалы ғана қайнағаннан кейін 5-10 минуттан кейін үстіне күрішті қосамыз. Жақсылап қайнатып аламыз. Суыған дәнді дақылға шұбатты қосамыз. Солай ғой, Жұлдыз ханым? Шұбаттың бойында темірге, кальцийге бай екен балық. Ғалымдар да зерттеп дәлелдеген, және де бұл көженің артықшылығы шөлдегенде сусын болады, қарын ашқанда тамақ болады. Шөлдесеңіз сусыныңызды басады, қарныңыз ашса, сіздің тәбетіңізді басатын сондай бір дәрменге толы сусын. Бізге арнаға байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Сәлематсыз ба? Біздің құлағымыз сізде. Сәлематсыз ба? Алло, сәлеметсіздер ме? Бақтай ұжымының ұжымы. Мен сіздердің тұрақты көрермендеріңіз, есімім Толғанай, Қостанай қаласынан, Айнұр әпке сіздің фанатыңызбын. Мынау бүгінгі амал мерекесі құтты болсын. Амал мерекесінен сізге де құтты болсын. Жыл сайын қарсы алып жүре берейік. Сіздерді көргеніме және де эфирге қосылғаныма қуаныштымын. Үлкен рахмет. Рахмет сіздерге, сау болыңыз. Үлкен рахмет. Мына байқадыңыз, Қостанай өңірінен хабарласады екен, Жұлдыз ханым, байқадыңыз ба? Біз айтып жатырмыз, орталық Қазақстан жақ көп біле бермейтін мереке деп. Жоқ, міне насихатталғандығы соншалықты Қостанайдан хабарласып, амал мерекесі құтты болсын деп жатыр. Біз енді мына солтүстік жақ, шығыс жақ жай ғана құттықтап қана шектеліп қоймай, шындығында жаңағы Жұлдыз ханым айтқандай көршілерімізді аралап, жыл құтты болсын деп шашуымызды шашып, иә, сыйлығымызды жасап, дәм тұзымызды апарып, ағайын туысқандарды аралап шықсақ, тіпті нұр үстіне нұр болады. Сонда бізді соны көрген, сол үрдісті көрген балалар да соны қайталайтын болады, иә? Мерекені жаңғырту деген, қазақтың мерекесін жаңғырту деген содан бастау болады деп ойлаймын. Мерекеңіз құтты болсын, бізге алтын уақытыңызды қиып хабарласқаныңызға үлкен рахмет. Жыл сіздің отбасыңызға жақсылығымен келсін, берекесімен, мерекесімен келсін. Ал енді біздің міне бауырсағымызды кесіп жасадық. Әркім, әр өңірде әртүрлі, жалпы дөңгелек қылу, түк-түк бұрышты қылу өзіңіздің еркіңізде. Бірақ мен әжемнің пісірген, әжемнен көрген үрдісті қайталай берейін деген. Әжеңіз осылай пісіреді, иә? Осылай пісіреді. Шеше көрген тон пішер, әке көрген оқ жанар деп айтып жазады қазақта. Міне Жұлдыз ханым да өзінің анасынан көрген дәмді тағамымен біздемен бөлісіп жатыр. Қыздар жазып отырған боладыздар. Құрамына біз кішкене қант қостық, қопсытқыш қостық, жұмыртқа қостық, және сары май қостық, сүт қосып, солай жұмсақ қылып ұнға илеп алдық.
жалпы бүгін амал мерекесі деп жатырмыз. Бүгін жалпы қыдыршы әулеті, көрпе әулеті деп бөлініп жатады. Сол әулетпен жаңағындай ақ түйенің қарны жарылған күн деп тойлап, көрісті ата өткен жай бар. Осы эфирді пайдалана отырып, өзімнің әулетімді жалпы қазақ елін шын жүректен құттықтап кетейін. Жылдан жылға аман-есен жете берейік. Майымыз қызып жатқан сияқты. Сіз құттықтай беріңіз, әрі қарай пісіре берсеңіз де болады. Мен мынаны жайып көрсете берейін, иә, қыздарға. Бұны қатты жұқа, қатты қалың да қылмаймыз, қатты жұқа да қылмайды екеміз. Бізге байланысқа шыққан тағы да теле көрермен бар екен. Сәлематсыз ба? Құлағымыз сізде. Сәлематсыз ба, Айнұр ханым. Сәлематсыз ба, мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, өздеріңізге де құтты болсын. Бұл рахмет. Рахмет. Аха. Мына қызып кетті ғой деймін. Тыңдап тұрмыз. Батыстан бастау алған көрісу құтты болсын. Ой, рахмет. Аха, жаңа бір жарнама көрсеткен жаңағы Ақтау мен Ақтөбе қаласынан нетіледі деп жаңа көрісу. Иә, тойланады деп. Да, бізде де көрісу өзім көзім ашқаннан бері осы көрісуді көріп келе жатырмыз ата-анамыздан. Ана, пісіре келіңіз. Иә, соны енді сіздерге айтар тілегім мына жаңа осы бүгінгі көрісу мерекесі бастарыңыздағы бақтарыңыз баянды, еңбектеріңіз абыройлы, кәсіптеріңіз кірісті, бауырларыңыз бай қуатты, бала шағаларыңыз салихалы, қарттарыңыз қажылы, мына қазақ еліміз аман болсын, қазақ еліміз жасасын деп сіздерге осындай ақ тілек жолдағым келеді. Тамаша, әмин айтқаныңыз келсін. Сіздің мына ыстық ақ тілегіңіз бізге қандай қуаныш сыйлағанын білсеңіз ғой. Жалпы әдемі сөйлейтін адамдарды өзім өте жақсы көремін. Мынау керемет ақ тілегіңіз періштенің құлағына шалынып тек қана қабыл болсын. Тілектеріңізге үлкен рахмет. Майымыз кішкене шамалы қатты қызып жатқан сияқты, иә. Кішкене азайтып қояйық. Жалпы бұны әжелеріміз бұрын тон маймен пісірген. Тон майды пайдалансаңыз болады, бірақ енді көктем келіп жатыр, қыс бітіп деген сияқты. Тон майдың қазір қажеті жоқ деп ойлаймын. Сондықтан мен күнбағыс майына пісіріп жатырмын. Майдың кішкене отын басаймыз ба? Баса саламыз. Баспаса қатты қызып жатқан сияқты. Біздің күнде қыздарымыз бүгін кешкі тамаққа не істесек екен деп сізді күтіп отырамыз деп жазады маған. Бүгін енді мына мереке, енді біздің бағдарламаны күтпей-ақ қыздарымыз қазір бұл тамақтарды қазір жасап, дастарханын жайнатып қойып отырған шығар деп ойлаймын. Дегенмен сонда да жазып алып жасайтын болсаңыздар, балаларға да, иә, құрамында байқадыңыздар, өте жеңіл, оңай. Алда ұлыстың ұлы күні келе жатыр, үлкен Наурыз мерекесі келе жатыр. Сондықтан алдағы мерекелік дастарқандарыңыздың көркіне айналатын бауырсақ болады деп ойлаймын. Сондықтан да бізбен бірге қашанда қосылып отырып қыздар, жазып алып отырыңыздар. Болмаса бақытты әйел асхана парақшасында біз осы күнделікті жасаған тағамдардың рецептін жазатын боламыз. Қадағалап отырсаңыздар болады. Намай тағы қызып кетті. Сізге қандай бір көмек керек сияқты ғой, не істейін айтыңыз? Маған кішкентай қасық керек. Кішкентай қасық керек. Міне тұз, біздің бауырсағымыз піскенше біз жаңа айттық, салқын көжеге дәнді дақыл қосамыз дедік. Арпа болмаса бидай қосуға болады, және күріш. Екі дәнді дақылды жақсылап қайнатып аламыз, суытамыз, және үстіне суын төгіп тастаймыз ба? Жоқ, жоқ, сол суды. Сол судың үстіне тағы да біз шұбат қосамыз да, салқындатып мұздатып қойып, әрі сусын, әрі тағам ретінде ішсек болады, иә, тоңазытқышқа салып қойып. Біздің тағамдарымыз дайын болғанша келесі кезекті біз Құралай ханымға бере тұрамыз. Қайырлы күн, көрермен. Ары қарай жалғастырамыз. Бүгін Құралайдың құпиясында байудың құпияларын айтқым келіп отыр. Әлеуметтік парақшамда да мен осы байлыққа қалай жетудің жолдарын көп зерттедім, бай болғым келеді деп жазған кезде көпшілік маған бай болған жаман, бай адамның мінезін құртады, байлық адамды бір жамандыққа шақырады деп жатады. Сөйтіп, бірақ мен ойлаймын, бұл теріс қағида, қате ма деп ойлаймын. Себебі байлық, ақша деген, теңге деген адамның ішкі өзінде бар жаманшылығын шығарады. Егер адам өзі жақсы болса, қолына ақша түскен кезде ол кісінің жақсылығы артады. Ал егер жаман адам болса, ақша түскен кезде, қолына билік түскен кезде, байыған кезде адамның жаманшылығы шығады екен. Сондықтан ақша бізді бұзбайды, ақша керісінше іштегі бар дүниемізді сыртқа шығарады екен. Енді мен сіздерге осы
арнайы менің айдарыма арнап қойын дәптер арнақ қойыңыздар деген. Егер сондай қойын дәптерлеріңіз болса, сіздерге бір кеңестерімді беріп жібергім келіп тұр, құпияларымды айтқым келіп тұр. Байлықтың құпиясын осы, неге бір кісілер өте бір байып, берекесі кіріп жатады, ал біз тыйыннан тыйын санап, айлықтан айлыққа, қарыздан қарызға осылай шапқылап жүреміз деген қыздардың хаттары көптеп келеді. Сол қыздарға арнап біраз тапсырмаларымды беріп кеттім келіп отыр. Енді күнделікті уақыттың аздығынан менің үй тапсырмаларымды айтып үлгермей қалып жатам. Сондықтан әңгімемді бастамас бұрын қыздар сіздерге бүгінгі күннің аффирмациясы мен үй тапсырмасын айтып қойғым келіп тұр. Жазып алыңыздар. Менің кірісім күннен күнге өсуде. Осы аффирмацияларды қыздар сіздерге айтып жүрмін. Таңертең оянған кезде мен өзім бұны қаншама жылдардан бері айтып жүрмін. Нәтижесінде көріп жүрмін. Сіздер де көріп жүрсіздер. Таңертең оянған кезде бір адамда өң мен түстің бір жағдайы болып жатады ғой. Әлі оянып та үлгерген жоқсыз, бірақ ұйықтап ұйқыңыздан да ояндыңыз. Тура сол сәтте аффирмацияларды айту керек екен. Немесе мына сағаттың шырылынан ояна салып қоңыраудан шапқылап ары қарай жүгіріп кетпей, бір сәт көзіңізді ашып, осы аффирмацияларды айта қойыңыз. Бүгінгі күнге қандай аффирмация ойлап тұрсыз, тура соны. Мүмкін сіз бүгін бір керемет келісім шарт жасағыңыз келіп тұрған шығар. Менің кірісім күнделікті өсуде. Бізге қоңырау шалып жатқан көрермен бар екен, көп күтіп қалады. Сондықтан қазір тыңдап алайық, сосын ары қарай жалғастырамын. Алло, сәлематсыз ба? Мен ата-әжемді Амал мерекесімен құттықтайын деп едім. Рахмет, көп-көп рахмет. Атың кім? Жансая. Жасың нешеде, Жансая? Жасым 10-да. Рахмет көп-көп. Ата-әжеңе бүкіл мына ұлттық арнадан бүгін Амал мерекесінде осындай тамаша көктемнің керемет күнінде құттықтаймын ата мен апаңның, әжеңнің бетінен сүйіп қой, рахмет хабарласқаныңа. Ал енді құрметті көрермен, ары қарай аффирмацияларымызды жалғастырайық. Ақша маған өзендей ағып келіп жатыр. Жазып қойыңыздар, ақша маған өзендей ағып келіп жатыр. Мен теңгенің магнитімін. Мына адамның миында негізі біздің жүрегіміз әр нәрсені қалап тұрады екен. Байлықты да, көлікті де, керемет үйді де, жақұттарды, алтын сақиналарды, түрлі тондарды бәрін армандаймыз, бірақ бізге ол келмейді. Неліктен келмейді? Себебі біздің мидағы нейрондарымыз қалыптаспаған екен. Мидағы клеткаларымыз оны қабылдамайды екен. Сондықтан күнделікті осындай еңбек ету арқылы сіз спортқа да барсаңыз, физикалық дене еңбегін жасап күнделікті өзіңізді шыңдайсыз ғой. Сол секілді миды да шыңдау керек екен. Жаман ой ойламаймыз, жоқ деп ешқашан айтпаймыз. Қазақта да сөз бар. Жоқ десең жоқ кіріп алады, малдасын құрып алады дейді. Біз өзіміз көз тиет деп қорқамыз ба, әлде сөз тиет деп қорқамыз ба? Жаңадан көлік алсақ, бір кісілер келіп, ой, көлік алыпсың, құтты болсын десе, қабағымыз түйіліп кетеді. Немесе, ой, жұмысқа тұрыпсың, айлығың қанша десе, кейде бір үйімізді сатып жатып, қандай да бір үйімізге береке, байлық келіп жатса қорқып отырамыз. Біреу бізден ақша сұрап қалатындай, немесе көзі тиіп кететіндей, ой жоқ, бұл көлігім ескі, жылы ескі, ана жері сынып тұр, мына жері сынып тұр деп өзіміз жаманшылықты шақырады екеміз. Сөздің құдіреті өте күшті. Сондықтан күнделікті айтатын сөздеріңізге мұқият болыңыз, қадағалаңыз, абайлаңыз. Әр сөзіңізді тек жақсылыққа, менде бәрі бар, мен баймын, өзіңіздің кеудеңізді байлыққа толтырсаңыз, өмір сізге барлық жақсылықты әкеліп береді екен. Үйдегі балаларды да солай тәрбиелеу керек. Енді біз өзіміз 90-шы жылдардың тоқырауында тәрбиеленген ұл қыздармыз ғой, қазіргі заманның мына менің замандастарым. Сол кезде бізде көбінесе байлық жаңағы бір таршылықта өмір сүрдік. Бай адамдарды жаман деп қабылдадық. Соның бәрін енді ақырындап осылай позитивті психологиямен қазіргі бір жаңашыл заманмен енді өзгертуге тырысамыз. Бізге жарнаманың уақыты болып қалған екен. Жарнамадан кейін әрі қарай жалғастырамыз. Біз тікелей эфирдеміз, құрметті көрермен, қазір біздің арнамыздан алыстамаңыздар, әрдайым ұлттық арнамен болыңыздар. Бүгін бізде мақпалдың мекенінде сонау жылдар бұрын ұят болмасын бағдарламасында қазақтың бір әдемі келінің образын жасап шыққан Айгүл Иманбаева әртісіміз отыр. Бізден алыстамай көрулеріңізді сіздерге ұсынамын. Ал енді Құралайдың құпиясын ары қарай жалғастырғым келіп отыр. Бүгін біз ақша жайлы, баю жайлы айтқым келіп отыр.
бізде мына орыстардан кірген бір сөз бар, мына чёрный день деген. Біздің қазақтар өзі біреудің жақсылығында, жамандығында тез өзіміздің қанымызға сіңдіріп аламыз да, сонымен бақытты болып жүреміз. Осы жаман сөзді айтпаңыздаршы деп айтқым келеді. Себебі осы қара күнге бір жаманшылық ақша бітіп қалатын күнге ақшаны ешқашан жинап қоюға болмайды екен. Керісінше, бір дүние алам, жақсы көлік алам, немесе пәтер алам деген сияқты өзіңіздің бір жақсылығыңызға, баламның тойына деген сияқты сондай дүниеге ақша жинаңыз. Ешқашан ақша бітіп қалмайды. Бұл дүние шетсіз, шексіз. Ауаның өзі бізге қаншалықты беріліп тұр. Кішкене ғана қазір бір 5 минутқа осы ауаның құрамы өзгеріп кетсе, біздің адамдар қандай болатынын ойлаңыз. Сондықтан ақша да ауа сияқты энергия. Оны біз ешқашан ауаны ойламайсыз ғой сіз. Бүгін бітіп қалады, немесе қыстың кезінде бір оны қор қылып жинап қоймайсыз. Жазда жаурап ыстықтаған кезде қыстың ауасы керек деп. Сол сияқты ақша да ағылып сіздің өміріңізге келе беру керек екен. Бізге телефон соққан көрермен бар екен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Тыңдап тұрмыз. Мақтайлымын. Мен Қостанай облысы Әулиекөл ауданынан хабарласып тұрмын. Менің есімім Құралай. Құралай әпке, мен сіздердің бағдарламаңыз барлығын көремін. Соның ішінде ерекше Айнұрдың және сіздің тақырыптарыңызды өзіме қарап отырамын. Баспасын қарамаймын деймін, баспасында қараймын, бірақ менің айтайын дегенім сізді. Сіздің бағдарламаңызды мен армандаймыз деп айттыңыз, мен бір арманыма жеттім. Ой, құтты болсын. Менің өмірде армандайтын едім, тұрмысқа шықсам, келім болсам екен деп. Және де көптеген арманым бар, бірақ армандарыма біртіндеп жетіп келе жатырмын. Сіз өзіңіз айтқан болатын, сіз бір қойын дәптер жасаңыздар деп, мен сол қойын дәптер жасап, күнделікті өзіме армандаған затты орындап келе жатырмын. Сол үшін сізге үлкен алғысым шексіз. Көп рахмет. Армандар картасын жасадыңыз ба? Армандар картасын жасадыңыз ба? Иә, армандар картасын жасадым. Керемет. Осындай бірінші сол армандар картасын ең біріншісіне жаңа мен биылдан қалмай, не болмаса мен айтсам осы наурыз айында мен тұрмысқа шығайыншы деп өзіме бірінші арманым солай болғандығын. Шықтыңыз ғой? Мен осы иә, биыл мен осы 4 март күні, наурыз күні тұрмысқа шықтым. Қазір Әулиекөл ауданының келінімін. Негізі Амангелді ауданының қызымын. Керемет, орамалыңыз құтты болсын. Осындай сүйіншілеткен хабарыңыз көп болсын бізге, жаңалығыңыз көп болсын. Әрдайым армандарыңыз орындалсын. Осындай қыздардың оқуда, озат қыздардың өзі тыңдайтын, осындай жаса деген дүниеңді жасап, үлкен алдыға буын әпкелердің айтқан орындайтын қыздарды, сіңілерімді өте қатты жақсы көрем. Бағың ашылсын, бәрі жақсы болсын. Одан ары да осы күнделікті ерлі-зайыптылардың арасында, ене мен келіннің арасында көптеген бізде қазір құпиялар, көптеген тақырыптар болып жатыр. Бізді әрдайым көруіңізді сұраймын. Хабарласқаныңызға, сонау Қостанайдан хабарласқаныңызға көп рахмет айтам. Ал енді келесі құпиямды айтып отырайын. Біз бай болғымыз келеді бәріміз. Бірақ ішімізден өзіміздің мына сыртқы келбетіміз, күнделікті жүріс-тұрысымыз, айтқан сөзіміз бәрі кедейдікі секілді көрінеді. Себебі біз әрдайым бірдеңкеге жете алмай жүреміз. Бір жерлерге тойға барсақ, бір үйімізге, балашағамызға сарқыт деп салып жатамыз, біреулердің үйінен алып жатамыз. Негізі осы дұрыс емес екен. Әрдайым өзіңізді бір байдың бәйбішесі сияқты, осындай бір салиқалы, ақ сүйек дейді ғой, біздің апаларымыз қандай болған? Сынық ыдыштан тамақ ішпеген, өздерін солай кезінде түрлі қазіргідей бір ағартатын, тазартатын заттар болмаған кезде әппақ кимешегімен әп әдемі болып жүрген. Сондықтан үйіңізде байдың үйі сияқты иіс шығып тұрсын. Ана сәнін келтір үйіңді әдеміле, қыдыр ата қызығар әдемі үйге дейді. Сондықтан на енді қазақ өте ырымшыл халық болған, сынықтан басқаның барлығы жұғады дейді. Өзіңіздің үйіңізді бір байдың үйі сияқты елестетіп, соған келтіріңіз. Ұқсамасаңыз да соған, болмасаңыз да ұқсап бағыңыз. Енді бізге қазір хабарласқан телефон тағы да бар екен. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмын. Алло, Құралай ханым. Саламатсыз ба? Әте, қалайсыз, қалай жағдайыңыз? Рахмет, жақсы. Сізге бүгін менің таңертең тұрғанда арманым Құралай ханыммен кездесемін екен деп едім. Осы армандардың бәрі орындалып тұр. Сізге де мың алғыс айтамын. Және де сіздің осы бағдарламаларыңыз арқылы көп тілек тілектеріңізді естіп, жазып, аффирмацияларымның бәрін жаттап жүріп, мен бір арманыма жетіп едім. Соған сіз себепші болдыңыз. Бірінші Алла, одан кейін сіз себепші болдыңыз. Келемес, сізге көп көп рахмет айтамын. Үйде отырған анамын, екі баланың анасымын.
Тамаша, сүйіншілеткен хабар осындай көп болса керек. Мен жаңағыдай жаңа шаштараз оқуын оқып, сондай мамандықты игерсем екен деп бұрыннан кішкентайымда армандайды. Басқа салада оқу бітіріп, балалы болып, не қылып, оған жетпейтін шығарым деп ойлап, өз-өзімді жеп, не қылатын едім жаңағы. Басып тастаған үйде отырып, содан сіздің елімізде оянып, не қылып, бір оқудың жанын шығып, бүгін кеше оқу тапсырып, енді Алла қаласа шаштараздың оқуын оқып алайын деп жатып, туған қуанып жаңа. Бәрекелді. Армандар орындалады деген, шынында да орындалады деген. Нәтижесін көрген сайын, осылай сіз көріп жатсыз ғой, нәтижесін көрген сайын біз алдыға ұмтыла береді екенбіз. Рахмет хабарласқаныңызға, барша көрерменге үлгі болып жатқаныңызға. Сондықтан жалқауланып, қойшы сол, не деген құр сөз бұл айтып жатқанның бәрі. Орындалмайды деген сияқты өзіңізде бір кішкентай күдіктер болса, міне осындай тікелей бізге байланысқа шығып жатқан көрермендерімізден үлгі алыңыздар, алда болыңыздар. Босағада емес, өмірге келгеннен кейін төріне шығып өмір сүруді ойлаңыздар. Ары қарай құпияларымды тез-тез айта жөнелейін. Қазақта кем болсаң кең болмайсың, кең болсаң кем болмайсың дейді. Біздің осы керемет дархан даламыздың өзі де мына қазағымыздың жомарттығына берілген секілді. Сондықтан әрдайым кең болыңыз. Даяшыға ақша төлеген кезде бір шайға деп қалдырып жатады ғой. Сондай дүниені қалдырып жүріңіз. Өзіңізді бай секілді сезініңіз. Тіпті соңғы теңгеңіз болып жатса да, себебі қызмет жасаған адамдарға, үй күтушілеріне, таксиге жолға көлікпен бір жерге апарып тастаған адамдарға, себебі оның отбасының кірісіне сіз кіріс кірдіріп жатырсыз. Сіз бір жаңағы өзіңізді бір бай адам секілді, ол адамның күнделікті бір арманына, орындалуына сіз көмек беріп жатсыз. Енді мені телефон соғып жатыр екен, осы біздің бүгінгі тақырыпқа қатысты дейді, сондықтан алмасақ болмайды. Алло, сәлематсыз ба? Алло, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Сұрағыңызды қойыңыз. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Мерекелеріңізбен. Рахмет көп-көп. Аха, Құралай ханым, бүгінгі тақырыптарыңыз өте өзекті тақырып деп есептеймін. Әрине, менің сұрағым бар еді, мен мысалы қолыма қанша ақша түссе де, мысалы 500 мың түссе де, мысалы 1 миллион декретный ақша аламын ғой енді, сонда 60 мың ақша, қалай ақша түссе де, қайда кеткенін, қайда жаратқанымды білмей қаламын ше. Сонда бүгін теледидарды қосып қалсам, сіздің осы неңіз болып жатыр екен, сосын артына тікелей эфир номеріне звондап, сол қандай амалдар жаңағы ақшаны былай біреулер ойбай осыншама ақша жинап қойдым осылай осылай дейді, таңқаламын да, ал менде қанша ақша болса да мен жаратып жіберемін ше, соған қандай ақша жинаудың амалдарын айтып өтесіз ба? Енді ақша жинаудың амалын айтып өтейін. Негізі рахмет хабарласып сұрақ қойып жатқаныңызға. Негізі бізде психологияда бай адамның психологиясы мен кедей адамның психологиясы бар екен. Бұны Роберт Киосаки деген мықты кісі жазған, сол кісінің кітабын алып та оқысаңыздар болады. Бай әке мен кедей әке туралы жазылған. Ал енді сізге айтарым болса, мен өзім өз қарабасымды сізге айтайын тәжірибемнен. Ешқашан жаңағы нөл деген сан ешқашан ақша жиналмайды екен. Нөлден біз деген ойлаймыз, мына келесі айда айлық алсам, жаңағындай декретке түскен ақшамды алсам, күйеуімнің айлығын алсам, мен ақша жинаймын деп ойлаймыз. Бүгіннен бастап қолыңызда қанша теңге бар? 8 теңгеңіз болса да, 20 теңгеңіз болса да, жинап бастау керек екен. Адамның миына мына жиналғанда, қор жиналған кезде адамға қанат бітеді екен. Өзіңіз күнделікті біз ертең дүйсенбі күні келесі айдан бастаймын деген сияқты ойлармен әрі қарай қалдыра береді екенбіз. Теңге тиыннан құралады, көл жаңағы тамшыдан құралады дейді теңіз. Сондықтан кішкентай ғана тамшыдан бастаңыздар. Қазақта да сөз бар, құрғақ қасық ауыз жыртады дейді. Бұл бірақ бұл тақырыпқа келмейді, бірақ құрғақ болудан сақтану керек екен. Мына жоқ болудан сақтану керек екен. Әрдайым қанша теңгеңіз болса да, жинап бір басына жинап бастасаңыз, ары қарай ілініп алып кетеді екен. Одан кейін тағы бір құпияны айта отырайын. Мысалы, көп кісілер мына кәсіп бастаған кезде, бизнес бастаған кезде жаңа құр армандаймыз. Осы бір керемет дүкенім болса екен, немесе бір керемет мектеп ашсам екен деп ойлаймыз да, бірақ оған ақшамыз жоқ. Біздің кәсібімізді бастауға 1 миллион теңге керек болып жатады. Жаңағындай мына жағымызда 0 теңгеміз тұрады, ал енді арманымызда 1 миллион теңге керек. Қалай бастаймыз? Сол мына армандаудың өзінде ақшадан бастау керек екен. Тура жаңа мен айтқандай, құрғақ қасық ауыз жыртқандай, сіздің құрғақ арманыңыз, жоғыңыз ары қарай арманды қанаттандырмайды екен. Ал сіздің арманыңызды бір қағазға жазып қойыңыз да, соның қасына ақша қойып қойыңыз. 1 миллион теңгеге сіз бір үлкен жобаны бастағыңыз келіп тұр. Бірақ сізде қазір 10 мың теңгеңіз бар. Сол 10 мың теңгені
армандаған жаңағы өзіңіздің проект дейді ғой, үлкен бір жобаңызды жазыңыз, соның қасына 10,000 теңгені қойып қойыңыз. Мен осылай бастадым. Содан кейін сіз күнделікті ана 10,000 теңге сізді жатқызбайды. Сіз ертесінде бір супермаркетке барып, ақша құртқыңыз келіп, бір әдемі көйлек алғыңыз келіп тұрғанда, сізді ана жоба дірілдетіп тұратын болады. Ана жерде жатқан бір белгілі бір енді мүмкін мықты бір кәсіпкер кісілер ол енді 10,000 теңгеден бастамайтын шығар, мүмкін сізде 100,000 теңге болар. Сол ақша сізді әрдайым қанаттандырып тұратын болады. Сол ақшаның үстіне сіз ары қарай ақша қоса бергіңіз келіп тұрады. Сондықтан енді бардан бастау керек екен, жоқтан бастамау керек екен. Нөлден басталғанның өмірі де ұзарып, ана созылмалы ауру сияқты созылып жүре береді екен. Сіз қашан ақшаңыз болады, қашан? Сондықтан тура қазір қалтаңызда қанша теңге бар, қағазға жазыңыз. Мен осындай айда мектеп ашам, мынау менің ең алғашқы қорым. Ол сізге күлкілі болса да ешкімге айтпаңыз, 10,000 теңгеңіз сақтап қойыңыз, содан бастап ары қарай. Енді мен сіздерге мынандай дене тәрбиесіндегі сияқты тренажерді айтып жатамын. Сіз оны еңбектеніп ары қарай шыңдау өзіңізге байланысты. Енді тағы бір құпия, бұл ақша адалдықты ұнатады екен. Әр қашанда ақшаны, біздің бір ғаламдық күштер бар, бізді байқап отырған бір дүниелер бар. Сондықтан мына біз біреуден бірдеңке алып кеткіміз келіп кетеді. Супермаркетке, дүкенге барған кезде кассир кішкене шатасып бізге 5,000 теңгенің орнына 10,000 теңгенің жаңа қайтарылу ақшасын беріп жатса, қуана қалтамызға тыға қойып қашып кетеміз. Бұны бір жоғарғы әлемнен, бір ғаламнан сізді тест жасап жатыр. Сіздің адалдығыңызды тексеріп жатыр деп ойлаңыз. Себебі ақша өте жақсы көреді екен. Қазақта да бар ғой, біреудің ала жібін аттамау керек. Біреудің бір теңге кесін өзіңізге алып жатсаңыз, ол кейін 1,000,000 теңге болып сізге қайтуы мүмкін. Сондықтан әр қашан адал болайық, таза болайық. Тазалық ақша шақырады. Енді содан кейін бізде мына көбінесе жетістікке жеткен адамдар бір өздеріне бір орта қойып алады да, солар ортаға басқа адамдарды кіргізбейді. Өзін әр қашан бір мынандай кокон дейді ғой, сондайға жабылып тұрады. Мына жаңа адамдар сізге жаңа леп, жаңа ақша келеді екен. Жаңа адамдармен танысыңыздар, әрдайым ашық болыңыздар, өмірге ғашық болыңыздар. Ал енді бүгінгі үй тапсырмасы Абай атамыздың 28-ші қара сөзін оқыңыздар деп айтқым келеді, және аффирмацияны жаттаңыздар. Менің үйім береке, менің отбасым әрдайым мереке. Бүгінгі мереке, амал мерекесі құтты болсын. Бәріңізді жақсы көрем. Әлем сізбен әдемі. Ал бізде жарнама. Міне, өздеріңіз көріп отырғандағыда біздің батыстың рецептімен жасалған бауырсағымыз да дайын болды, және салқын көшеміз де дайын болды. Мен тағы да бір айта кетейін, күнде айтатын сөзім бар. Біздің экран әттең тамақтың дәмі мен есім бере алмайды, өкінішке орай. Енді мына салқын көжеңіз маған өте қатты ұнады. Енді бауырсақты қазақтың кез келген қыз келіншегі жасап жатады. Салқын көжені көп адам жасамайды, мен өзім бірінші рет көрдім. Бидай, арпа немесе күрішті ғана қайнатамыз. Суығаннан кейін шұбат қосады екенбіз. Бұны мен тағы да жақсылап көрсетіп жіберейін. Жұлдыз ханым, керемет рецептіңіз үшін рахмет. Мен мынаны міндетті түрде жасап келген қонақтарыма беретін боламын. Бұны тоңазытып қойып, тоңазытқышқа қойып қойсаңыз салқындатып, жаздың күні сусын ретінде, тамақ ретінде, тіпті диета ұстап жүрген қыздар ішсе де болады. Өйткені құрамында ешқандай артық зат жоқ, тек қана қайнатылған дәнді дақылдар ғана, иә. Сонда бізге келіп өзіңіздің жүрек жатты лебізіңізді айтқаныңызға, керемет тағамдардың рецептімен бөліскеніңізге, алтын уақытыңызды киіп, қазақша әдемі киіп біздің асханамыздың көркін келтіргеніңізге сізге үлкен рахмет. Сізге әйел бақытын тілейміз. Мына амал мерекесі, көрісу мерекесі құтты болсын. Жалпы сіздің бүкіл ағайын туысқандарыңызға, сізге қызды дүниеге әкелген ата-анаңызға ерекше сәлем айтамыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Осындай инабатты, ибалы, өнегелі ұл қыздарыңыз көп болсын. Қазақтың болашағы жарқын болсын. Елімізден ырыс құт кетпесін, жерімізден тыныштық кетпесін. Жұлдыз ханым, сізге тағы да үлкен рахмет. Жүрегіңіз тек қана шаттыққа толсын. Мереке құтты болсын, ағайындар. Айгүл ханым, студияға қош келдің. Рахмет. Дәл осыдан ұмытпасам, бір 4-5 жыл бұрын ғой деймін, айтылмаған әңгіме деген бағдарламада өзің жайлы бір сондай бір жүрек жарды хабар жасадық. Сол жерде бағдарлама барысында отырып, кішкентай Айгүлді есіңе алып, өзіңнің әкеңе деген балалық шақтағы өкпелеріңді, реніштеріңді айттың, ақтарылып жыладың. Ұлың Асылжан да жылады. Сондай бір шынайы хабар болды. Бірақ көп ұзамай маған хабарласып өкпеледің. Өйткені сен менің әкеммен арама жаңадан 35 жылдан кейін әкеммен қайта табысып, қайта араласып, әкемді тапқан кезде
бағдарламаға шығару арқылы әкеммен ара қатынасымды қайтадан бұзуыма себепкер болдың деп қат төкпеледің. Мен сенің ол өкпен қабылдадың десеңші енді. Өкпеңді енді бүйтіп былай айтқаныңды есімде, Айгүл. Мен сенің бұл маған деген бұл жасағанды ешқашан да ұмыта алмайтын шығармын деп бір қатты ашуланып бір күн телефон шалдың. Есімде жоқ ой алды. Сонда мен өзім шын айтайын, сол оқиғаны ұмыта алған жоқпын. Өйткені өзімді бір түрлі кінәлі сезініп, енді сенің сонша уақыттан кейін бала көңілді Айгүл өзінің әкесіне деген бүкіл өкпесін, ренішін бәрін жібітіп, ол үлкен қадамды. Кез келген адамға айтуға оңай, бірақ ол қадамды жасау оңай емес. Соншама бала көңілдегі сені ренішкен адамды кешіру оңай емес. Соны кешіріп қадам жасаған кезде мен сол қадамды құртып алған адам болып қалдым. Соны айтшы, әкеңмен қазір араласасың ба? Бүгінгі дәл амал күні, көрісу күнінде, бір-бірін кешіру күнінде дөп түстің ау деймін осы тақырыптан бастауының себебі сода шығар. Жалпы мен ашуымның алды бар арты жоқ адаммын. Табиғатым солай. Адам баласына кек сақтап, оны ішімде жүрегімде сақтай алмаймын. Қазір сен айтып отырсың, өмірінде кешіре алмайтын шығармын деп айттың деп есімде жоқ, құдай ақы. Солай айтқаным да есімде жоқ. Мүмкін сол бір ашуға булығып, сол кездегі бір көңіл күйіме байланысты айтылып, енді шығармашылық адамдарымыз эмоцияға беріліп айтқан шығармын, бірақ мен өзімді қатты жақсы көремін, құрметтеймін, сыйлаймын. Әріптес ретінде, өзіңнің кәсіби журналист ретінде мен сені өте жақсы көремін, адами қасиетің жақсы көремін, енді эфирде айтқаның айып жоқ шығар. Ал бірақ дәл сол кезде әрине ол үлкен бір мен үшін соққы болып тиді. Өйткені шынымен өзің айтқандай 35 жылдан кейін енді бала көңіл, тағдыр, әке мен шешенің арасындағы кімде болмайды, кейде бір екінің бірінде болып жататын жағдай ғой отбасында. Сол нәрсені менің де отбасымда бастан кешіргеннен кейін, жалғыз анам өз тірнектеп жүріп жеткізгеннен кейін, жарайды, барлығын биіктен қарап, бәрібір өзің жасың ұлғая келген жағалауыңды іздейсің, табасың, ол хақ. Сол себепті сондай бір қадамға өзім барып, бір әнімнің тойын сылтауратып, сондай бір әдемі сәттерде бас қосып, шүйіркелесіп, жаңағы қордайымыз бар, оралымыз бар, бәріміз бірігіп, жаңағы ағайын туыстар бір-бірімізбен табысып жатқан едік. Осындай жағдай болды. Енді мен өзімде журналистпін ғой, енді ол салада түбегейлі жұмыс жасамасам да оқыдым, шоқыдым дегендей білем. Рейтинг, пиар деген дүниені жақсы білем. Енді сол кездегі жаңағы 31-ші арнаның рейтинг үшін де кейде өзіңді мойындадың, мен рейтингке жұмыс жасап кеттім, Айгүл, кешір деп есіңде ме? Сол себепті бір кейін ойымда да неде қалған жоқ, бірақ кейде бір қап әттеген ай деген бір өкінішімде тұрады. Мен енді қазіргі таңда әкемнің өзімен... Туысқандарын кешірмеді ме? Жоқ, әкемнің өзіменен қазір араласпағанның өзінде де... Араласпай кеттің ба содан кейін? Араласқан жоқ, мен өзің табыстырмасаң білмеймін десең. Бірақ барлық тумаларыммен түгел араласам. Түгел, енді Жәрдемәлиев қой, енді негізі әкемнің әкесінің фамилиясы да Жәрдемәлиев, әкемнің ағашыларына Иманбаевтарға. Фамилияң да Жәрдемәлиев. Фамилиям Жәрдемәлиев болу керек, негізі Жәрдемәлиева болу керек. Негізі әкемнің әкесінің өзінің бүткіл тумаларының фамилиясы Жәрдемәлиевтар. Олардың бәрі мына Батыс Қазақстан облысы Казталовка ауданының Беспішен ауылында, берік Жанғалада мекендейді. Қазір біраз осы Астанаға көшіп келді. Жаңағы туған апаларымыз Астанада тұрады. Ал енді мен батыстамын, оралдамын деп айта алмаймын, себебі мені баққан да, қаққан да, туған да, өсірген де Жамбыл облысы Қордай ауданы Кенен Әзірбаев ауылы өзімнің нағашыларым, шешем болғандықтан сол себепті мен Қордайдың қызымын деп тұрып айтатынмын. Сол себептен, өйткені сонда тудым, өстім, өндім, суын үшін нанын жедім дегендей. Енді нағашым да осал емес қой, Кенен Әзірбаевтың ұрпағы болғандықтан оңай тұқым болмай тұр енді. Сол себепті де өнер де сол жақтан дарған болу керек. Енді бірақ барлық әке жағын мен араласам, тек әкемнің өзімен ғана осы араның бір ыңғайы, жібі бір реті келмеді. Енді әр нәрсенің қайыры ғой, кім біледі, мүмкін келетін шығар. Айтып тұрмын, сенің мойныңда бұл дүние, мен саған ілдім мойныңа. Өз жалпы жоқ, шын мәнінде бұл өмірде ойлаймын да, кез келген әке болсын, ана болсын, адасып қалған адамдарды кешіру керек сияқтымыз деп ойлаймын да. Әрине. Жалпы бар ғой мынау нәрсе, өзің жасың орта жасқа келе, егер әрине өрең болса, санаң болса, ақылың болса, сен көп нәрсеге биіктен қарайсың, көп нәрсеге тереңнен ойланып қарайсың. Өйткені өзімізді бала өсіріп отырмыз ғой. Мен мысалға баламды өмірімде өзінің әкесінен, болмаса өзінің туған ағайын туысынан айырған емеспін. Жағалауы, елі, жұрты, сол себепті де міндетті түрде араласу керек. Ол толыққанды бүтін болып бала өсу керек. Кішкентай кезіңдегі ашу, ыза, өмірге деген өкпе, сен мен бәрін дәлелдеймін
көресіңдер, мен жоғарыға шығамын, мен Айгүл Иманбаева боламын, мен әлі сендерге дәлелдеймін деген бір намыс сені алдыға жетеледі де, осы бейгін алып келді. Енді ол жаңаға кейбіреулер мен өзім жеке өмірімменен ұштастырып жатады, кейбір өзің әріптестеріміз, әріптестерім деген сияқты. Ол тіпті олай да емес, ол жаңа өзің айтқан бала кез. Бала намыс, бала да кезде қайраттылық, өжеттілік сол кезде салынады екен. Менің анам, менің жасым ұтып қалды, неше декен бір құдай өтірік етпей қолыңыз. Мектеп қабырғасында бастауыш класстарда оқып жүрген кезімді ауды, мамам бірінші инсультін алды. Жаңағы бір жағы істемей қатты ауырып, сырқаттанып, қан төсекте жатып қалды, не көзі жұмылмайды жаңа. Дәрігерге жүгіріп. Ауылда қайдан да дәрігер болсын, болған менде ондай ауру өзі бір, ол кезде сирек еді ғой. Қазіргіде екінің бірінде емес, жастарда емес ол кезде. Мамам ол кезде тіпті жас, білмеймін, 37 ме кейін жасы, тіпті 40-қа толмаған шағы болу керек, сол кезде алды. Сонда жаңағы шприцтердің жаңа шығып жатқан кезі, жаңағы бұрын мынандай темір инелер еді ғой уколдар, ондай емес, разығы енді шығып жатқан кезінде ай жан таласы бізді еңгеп бүткіл көшені жалаң аяқ жүгіріп кеткен жаңағы шприцсіз деп сөйтіп бір қиналғаным есімде, сөйтсем барлық көршілер жаңағы жиналып мамам көңілін сұрауға келіп тұр да, ал маған ол өте ауыр дейді, жаңағындай бір адам өліп қалып көңіл айтуға келген сияқты қабылдадым да, бүткіл көршілерім тырқыратып үйден қуып шыққаным бар, титтай Айгүлімін. Немнеге келесіздер көңілін сұрап, тірі мен шешем, тірі деп жаңа бәрін шапа тармаға үйге кіргізбей қуып шыққан сәтім болған. Соның бәрі қарасаң сол бала кездегі мінез екен ғой. Жалпы мен өзі туылғаннан тәрбие, мамамның өзі айтады ғой, құдай ау тек мақтап қана жұмсайды екен мені. Алдап, мақтап, менің ботам, құлыншағым, менің керемет қызым бәрі келеді қолынан деп қана. Құдай сақтасын, жаңа қатты сөйлеп бетке келді ма, бірақ қопарады екен. Әлі сол мінез тіпті де өзгерген жоқ. Өзгермейді екен. Өзгермейді екен ол мінез, сол күйі қалады. Бірақ сол еркелетіп отырып, маңдайымнан жаңағы сипап отырып, мамам бәрін істетіп қояды екен маған. Ал бетке келді, бітті, өл істемеймін, қимылдамаймын тіпті. Сол кезде қойылған мақсат болу керек, бала кездегі жаңағы реніш, өкпе, жаңағы әкеңе ренжу, ағайын туысыңа деген бір бала кезде ол нәрсені сенің жүрегің қабылдамайды екен ғой. Сол кезде айтатын, осыдан көресіңдер, мен өсейін, мен сендердің бәріңмен көрсетемін. Менің әлі шешемді хан көтеріп, шешем төрде отырады, екі қолын жыл суға салып деп. Періште әумин деген болу керек, құдайға шүкір, қазір шешемді өзім балаша еркелетемін. Жасы болса өсіп қалды, міне 30-шы наурызда 70-ке толады Құдай қаласа. Бала болмай не болды, былай қарасаң, сондықтан еркелетемін. Әңгімемізді Айгүл жарнамадан кейін жалғастырсақ, жарнамаға кезек берсек. Айгүлдің Айгүл болып бүгін елдің арасына жүруіне әрине өзіңнің жаңағы кішкентай кезіңдегі армандарың, мақсаттарың, тілектерің болса, бір жағынан анаңның саған деген ақылы, жаңағы мақтап жұмсады дейсің, саған деген шын махаббаты. Өзің үнемі концерттерде, мен сол сөз жүрегіме қатты әсер етеді, үнемі концерттерде анаңды таныстырғанда бір керемет сөз айтасың. Соны айтып берші. 8-ші наурызда осы мен Москвадан ұшып келдім. Театрым Челябинск қаласындағы үлкен халықаралық фестивальге қатысып, жан таласып, Челябинскіден Москваға, Москвадан Алматыға ұшып, Шәмшінің кешіне үлгеруім керек болды. Бір күнде екі концерт, үште кешкі жетіде, соған үште самолеттан түстім, не керек үште концертке де үлгердім. Сөйтіп үйге барған жоқ, мамам көрген жоқпын. Звондап едім, концертке қазір келеміз деп сөйтті. Кешкі концертке, не болса да сахнада көретін болдым ғой шешемді дедім де. Сөйтіп неге білем ғой кешкі жетте келетін. Мынандай қылып бір құшақ тюльпан гүл сатып алдым. Сөйттім де жаңағы концертке келдім. Өзім ана туралы жырды айтамын Шәмшінің. Әнімді айтып болғаннан кейін құшақ гүлменен шығып әнімді айтып болдым да. Сол жаңағы өзің айтқан ылғи анама арнап айтатын сөздерімді айтып жатырмын ғой. Құрметті көрермен, мен биікке самғасам және талмасам, өнердің өрісін кеңейтіп сіздерге ән жыр арнасам, бұның барлығы бірінші бір Алла, екінші анамның арқасы. Өмір бәйге болғанда жарыса білуді, өмір көкпар болғанда тартыса білуді үйреткен. Өнер бәйгесі жарияланса жеңу керектігін, тағдыр сынақ ұсынса көну керектігін, бақ қонса тасымауға тәрбиелеген менің алтын құрсағым, жер бетіндегі жұмағым, тағынатын тұмарым, ақ батасы сауытым болған, ақ тілегі орманым болған, ақ ниеті қорғаным болған,
ол менің анашым. Мен үшін бүкіл әлем болған, балам үшін әже болған менің анашым Мерекең мен деп залға түсіп, анама гүлімді, бір құшақ гүлімді сыйлап, бетінен сүйіп ем. Анам, жылап қоя береді ғой сол. Аман болсын анаң, жүз жасасын. Осылай айтып отырым. Сені қатты жылатпайын деп өзім дәрең ұстап отырмын. Мен өзім өзім. Мен мына эфирдің ар жағында менің мамам жылап отыр, ол ағып. Мен үнемі солай жылап қалам, содан өзім қайсызданам шыққаннан кейін. Жалпы, былтырлары, ұмытпасам Айгүл, сен өзіңді бір-екі мәрте осы көріп қалдым. Сол кезде бір жүзің сынық болып, бір маған солай көрінді. Жүзің сынып жүргендей, өмірге бір мұңайып жүргендей көріндің. Денсаулығың да сыр беріп жүр екен сол сәттерде. Қазір қалай? Енді шыны керек, мен 2 жыл, 2 жарым жылдай қатты ауырдым. Мен жасыратын жоқ, сыр берді. Бауыр деген жарықтық біраз мазалады. 2 айдай шамасында ауруханада жаттым. Көп нәрсе болмайтын болды. Жаңағы мынау өмір бойы тренировкада жүрген адам залда шықпай. Қазір жаңағы спортты да қойып кеттім, 1-2 жыл болды. Енді қолға алып жатып, шынымен бір аунап тұрдым. Жасыратын жоқ. Кәдімгі баламның да мазасы кетіп қорқып, анам да әбден қорқып, біраз қорқытты менді шыны керек. Енді бір сынақ келген шығар денсаулықпен. Енді қазір шүкір жақсымын. Жаңа өзіңді айтып жатсың ғой, хабар басталмай жатып, Айгүл бір атқа қонған сияқтысың деп. Иә, бір атқа қонған сияқтысың. Қазір бір белді бекем болған сияқтысың қайтадан. Солай болды, солай болды. Сонау бір жаңағы ұят болмасының кезінде бір Айгүл бар ғой, бәрін тастап артқа, белді бекем болып, 2 жасар баласын асырайым деп шыққан. Дәл қазір сол Айгүлді көріп тұрған сияқтымын. Дәл солай. Қазір дәл солай, өйткені өзіме өзім жауапкершілікті алатын уақыт келді. Өзіме өзім, өзімді қолға алатын уақыт келді. Біріншіде жеке өмірім болсын, өзімнің баламның болашағы болсын. Міне анам да қазір бала болып қалды, мысалға 70-ке келеді Құдай қаласа. Қанша өзі көкірегі жаспын, қолымнан бәрі келеді деп талпынғанмен де бәрібір бала болды. Денсаулығы да мысалға онша емес қазір. Сол себепті анам үшін жауапкершілік алуға, балам үшін жауапкершілік алуға, өзімнің жеке басым, жеке өмірім, өзімнің тағдырым, өзімнің басымды жауап қолға алуға тура уақыт келді қолға алатын. Сол себепті де мүмкін атқа қонды деп жаңа сен де бәрібір психологсың ғой, журналистсің, өмір көрген әйелсің. Сол себепті мүмкін саған солай анық көрінген болып тұр ғой. Атқа қондым. Жасыратын жоқ. Көп нәрсені қолға алу керек. Өйткені бір басымда бірнеше жұмыс, оның арасында денсаулығың менен кішкене алысып алған жағдай бар. Сол себепті көп нәрсені қолға алу керек, алдым. Өмір бақи өзіңді дәлелдеумен келесің. Өмір бақи өзіңді қамшылаумен келесің. Жалпы бір сәтке әйел болып, бәрін тастап, алаңсыз өмір сүргің келмей ме? Ондай ой болды менде. Мен сүре алмайды екен. Болды. Армандадым да, тіпті сондай мүмкіндігім де болды. Бірақ бәрібір біз халық үшін жаралғаныңды, өнерді шексіз сүйетіндігіңді ол банальды тұрғыда бір естілуі мүмкін, бірақ ол рас солай екен. Мен осыны басымнан өткердім. Сол себепті егер мен тұрмыс құрсам да, егер болмаса мен өзім жеке өмірімді тек әйел болып қана сүрем десе де, мені өнеріммен, барыммен, нарыммен, минусыммен, плюсымменен, мінезімменен, жалпы болмысымменен, тағдырымменен, өнеріммен бірақ алу керек екен. Оның барлығын бөліп тастап, мен тек әйел ғана, ол отбасы ошақ қасында отыратын әйелдің табиғаты мүлдем бөлек болады. Солай шынымен жаралатын, туылатын, бала тәрбиесін, ол да бақыт, ол да өнер. Ол да бір өзінше өнер. Өзінше әлем, ол өзінше өнер. Ол мысалға біздің қолдан келе бермеуі мүмкін, ол бақыт, бақ бұйырған әйелдерге. Ал енді біздің табиғатымыз басқашалау болғаннан кейін, ол өнер тұрғаннан кейін қолында. Бәрібір сені қолдан келмейді емес. Тамақ жасау да келеді, нан илеу де келеді, тамақты пісіру де келеді, қонақты күту де келеді. Үй шаруасының 5 аспап қып тұрып жасайтындай қылып анамыз тәрбиелеген, Құдайға шүкір. Бірақ мына жолға түсіп осы өнерді алып, оны ортан беліне келген кезде бәрін тастап, тек қана мен бала туып, жар болып отыратын едім деп мен олай жүре алмайды екенмін. Көрдім. Мүмкін емес. Ол мен емес. Ол мен емес. Жалпы Айгүл, бір емес, бірнеше мәрте халықтың алдында тұрмысқа шығамын деп айттың.
бірақ ол айтқаным енді. Мен ойлаймын, сен өзің бір айтқанда жайдан жай айтқан жоқсың. Енді ондай бір болады деген бір мақсат болды, тұрмысқа шығам деген, бірақ шықпай қалдың. Жоқ, шықпай қалған емес, мен тағы айтам, мен Құдай қаласа тойға бәрі шақырамын. Абай айтудан қайтпаймын дейсің. Бірақ мен жаңағы фата киіп, көлік киіп той жасаудан аулақпын, өйткені баламын, үйленейін деп тұр 20-ға келіп. Сол себепті Құдайдан әркімнің үміті бар. Мен жалпы өзім аузымнан қағылып жүрем. Ылғи сұрап қалған жерде бір субота той, міне осы субота той, келесі субота той деп жаңағы әбден достарымның арасында қалжың әңгімеменен айтып, солай біріншіден солай көп әңгіме болып кетті. Екіншіден, иә, айтып жүрем, өйткені жақсы сөз жарым. Жаныңда жүрегіңді түсінетін азамат болып, енді бірақ оның барлығын жаңағы уақыты келгенде ғана болмаса, жақсы нәрсені айтып жүру керек. Мен ылғи айтып жүрем. Ылғи айтып жүрем. Өйткені сенің жаныңды түсінетін, әлеміңді түсінетін азаматтың болуы хақ, болу керек. Ал қалған тойдың қамы уақыттың еншісінде. Жалпы Айгүл, біреу бар ғой қазір өміріңде? Айтпаймын. Жоқ па, бар ма деп қайтпайды. Айтпаймын. Жалпы Айгүл, мысалға былай сұрайын онда сұрақты. Айгүл, мысалға сен 40-қа келдім, өмірімнің пайымым, жалпы өмірге деген көзқарасым өзгерді дейсің да. Бұрынғы Айгүл емеспін, қазір осы басыма түскен сынақтардан түрлі сабақ алдым дейсің. Ал жалпы өзің айтшы, қазір сенің қазіргі Айгүлдің талғамындағы ер азамат қандай? Иә, мен біріншіден айта кетейін. Мен жалпы екінші әйелдік тоқалдық деген нәрсеге қарсымын. Болмаса жасы үлкен менен кәрі азаматқа шығуға тағы қарсымын. Осы екі нәрсені мен табиғатым қаламайды. Басқа да критерий жоқ па? Жоқ. Жалпы тығылып тықпыштанып мен өмір кешетін әйелдің сортынан емеспін. Егер мен тұрмыс құрсам, шықсам, міндетті түрде ел жұртың біліп, жөнімен, жолымен, ретімен, кәдімгі ешкімнің жаңағы тығылып тықпыштан баяқ болмаса, жүзіне түке қарайтындай. Иә, жүзіне түке қарайтындай болмаса, біреудің жаңағы екінші әйелі болып тығылып алып, оның әйелінен қашып өмір сүретін жалпы мен табиғатыма келмейді. Бұл нәрсені мен әу баста қалаған адам емеспін, сондықтан бұл нәрсені үзілді-кесілді айта аламын. Мен ондай өмір сүрмейтінімді. Одан да мен жалғыз жүргенім жақсы. Ал енді егер қасыңдағы шығатын ер азаматтың өзіңнің қалаған ойыңдағы өнеріңді түсінетін бас бос азамат болса, міндетті түрде тойдың күнін айтам дедім ғой жақында. Сол енді осы бір жылдан қалмай ма шамасы. Өйткені ұзаққа езе берсе болмайды. Ал енді болып толып қазір не албырттық қалды, алғырлық қонды. Шынымен де қазір бақыттың бір сәттік болатынын білеміз ғой. Сол себепті әр сәтіңді бағалауға тырысасың. Ал қасыңдағы азаматтың жүрегінің түгі болу керек. Бізге анау мынау жігітпенен бас қосып, оның ығына жығылатын жастан өтіп кеттік. Қазір көздерім ғана ұғысып, түсінісіп, бағаласып, бағалап, ішкі мәдениет жоғары болу керек. Өсек аяң, жүрдім, тұрдым, келдім, кеттім, анау дос бүйтіп айтыпты, анаусы сүйтіп айтыпты деген етек жеңнің арасынан биік азамат болу керек. Рухы мықты болу керек, жүрегінің түгі болу керек. Сені қасына ертіп жүру үшін түк керек еркек. Оған әй екінің бір шыдай алмайды. Сыр береді бірден, мен сізге айтайын. Қашады, қорқады. Жігіттердің барлығы әшейін сыртта жүргенде ғана ренжімесін маған. Қырып жоям деп жылтырайды. Жеме-жемге келгенде бар ғой. Тым тырақай қашып кетеді, мен сізге айтайын. Мен өз көзіммен көрдім ондай жігітті. Сол себепті жігіттер ренжімесін. Қазақта жүрегінің түгі де бар, намысы да бар. Азаматтарымыз баршылық, тек көре білу керек қыздарға. Ал енді менің қоятын талабым жігіттерге сондай. Сендегі жүректі, сендегі... Өйткені мен өзім тегін адам емеспін. Иә, соны көре білемін. Бірақ опырып өтіп кететін де мінез бар. Ол бір емес он еркекті бірақ бағып кететін де. Бұл таңдатып қоймаймын дейсің. Иә, бұл таңдатып қоя алмаймын сол себепті. Сенің... Ал өзіңше оған не сыйлар едің мысалға? Сендегі талап мықты, ол сол талапқа өзің не берер едің? Мен оның жүрегіне тыныштық сыйлар едім деп ойлаймын. Жүрегіндегі тыныштық деген отбасындағы тыныштық. Сенің әйел бола білу, мен жұлдыз едім деп сахнадағы мынау халықтың алдындағы дүниеңді үйге келіп үйде де бүйтіп отыру емес. Кәдімгі балаңды бағып,
үйдің тіршілігін жасап, оның ағайын тумаласына бірге сыйып, қонағын кесе күтіп, қай уақыт таң демей, күн демей. Оның барлығын жасатып қой, жасайды аламыз. Тек соны бағалайтын азамат болу керек. Жаңағы оның бес тиындық жаңағы қуыс көкірек емес сенің алдыңда. Шыныменен азаматтық тұру керек. Оның үлкен намысы, кісілігі тұру керек. Ішкі мәдениетінің жоғарылығы тұру керек. Сондай бір әдемі дүниелер сол азаматтың бойынан табылған кезде, Құдай-ау неге езілмеске оның алдында, неге көрпе боп жайылмасқа, иә? Сол себепті, былай айтқанда, әркім өзінің деңгейлес, орыстар айтады ғой, тең-теңімен тезек қабымен. Кейде біз ойлаймыз, өзіміз осындай бір жолда жүріп, ауыр жолда, майда шүйде жігіттерге көңіл аударамыз, болмайды. Шыны керек, ренжімесін. Негізі, ол сенің жолыңды, өміріңді түсінбейтін, сені қанаттандыра алмайтын азаматқа өзіңді бұлғап, уақытыңды кетірудің қажеті жоқ. Қорғылудың да қажеті жоқ. Сол себепті тең-теңімен, тезек қабымен, орыс айтпақшы, большому кораблю, большому плаванию. Көрпесіне қарай көсіледі дейсің. Онда жарнамаға кезек көрейік, әңгімеміз жарнамадан кейін жалғастырсақ. Айгүл, абай ашық жарқын, ашық, сондай шынайы сұңғы, бірақ өмірде өзің айтпақшы достарыңыз, өзің бір сұхбатында айттың, әнші актрисалармен, өнер адамдармен дос емеспін деп. Сенің достарың, мысалға мен білемді, Айнаш деген досың бар. Кластасым. Мектептен келген кластасым, үнемі қасынан тастамайсың. Назгүл Сарыбаева деген досың бар, редактор. Сондай мықты сценарист, Назгүлді қатты жақсы көресің. Сондай бір өзіңнің шынайы достарың бар, қасынан тастамайтын. Өнер адамдармен неге араласпайсың? Жоқ, мен жалпы, мен мысал ертең туған күнім. Енді 41 дейін середі екеміз, бұлай айтқанды жасыратын жоқ, құрсын, шайтан дейсің ба, қартаямыз. Туған күнің алдын алып ұстауға болмайды, ертең құрдай. Ертең ене болғанның өзінде де, бір әдемі ене болып қартайғанның өзі әдемі ғой, сол себепті кейбіреулер айтып жатты, ойбай, бетіңіз үйтіпті, бір жеріңіз сүйтіпті, бетіңіз неге үйтпейсіз, сүйтпейсіз, мен айтам, мен жақсы өрім өз солай. Табиғилық қолдан келгенше сақтап қалғанға. Ал бірақ осы қырқа келген кездегі бір түйгенім, адами құндылық деген бар ғой, бұл сені шынайылық екен, шынайылығың, өзіңді өзің алдамауың. Мен қазір өз өзімді алдағым келмейді. Барынша шынай өмір сүргім келеді. Барынша жағалауым тазалағым келеді. Жаңағы шоу-бизнес, эстрададағы ғарптестерім болсын, театрдағы жалпы өнердің қай саласында ғарптестерім болсын, мен бәрінің тілекшісімін. Бәрінің жеткен жетістігіне қуанам, мұңайса бірге мұңайам. Оның барлығын мен шын жүректен жасайым, өйткені біз әйеліміз, біз өнерпазбыз, бір кемедеміз, жанымыз бір. Сол себепті мен егер ол шалыс басып жатса, мен неге жаным кіріп қуану керек, ертең мен басыма келмесіне кім кепіле, оның басында қайғы қасірет болып жатса, мен неге оны қолдамасқа, өзіне кішкене демеу болмасқа, жанына жалау болмасқа, ертең ол басым, менің басыма келуі мүмкін. Сол себепті аулақпын, мен барлық жаңағы өзім әріптестерімнің тілекшісімін. Курстастарыммен қатарласатын? Иә, курстастарыммен қатарласам, себебі біз бір кемедеміз. Өйткені мен театрдың саласында жүргендіктен, олар менің партнерім, олар қазіргі таңда менің театрымда жұмыс жасайды, бірге жұмыс жасайтын болғаннан кейін, күндіз түні бәрібір бірге ақылдасасың, бірге ойнайсың сахнада, әріптеспіз біз. Курстастан бұрын әріптеспіз сахнада, партнеріміз. Сол себепті бәрібір тығыз араласуға тура келеді. Ал енді әншілерменен күнде араласпайтындығым, тек концерттерде, той-томалақта көріп қаламыз, былай айтқанда соның өзі жетеді. Өйткені мен ол жерде ешқандай шынайы достықты көрмеймін. Біз әріптеспіз, біз үзеңгілеспіз, біз былай айтқанда конкурентпіз бір-бірімізге. Ол шын, мойындаңыз, мойындамаңыз, әр қайсының үйінде отырғанда ұйқысы тыныш емес. Өйткені мына адам ән жазады, мына адам клип түсіреді, мен де ұйқым тыныш емес. Мен де отырамда, мәс саған, мына қыз сүйтіпті ғой, қой мен әнім жазайын, қой мен вокалға барайын, қой мен арықтайын, мынау деген сықиып арықтап алыпты ғой, мен кіне жүрсіз жәліп кеттім деген сияқты, мен өз өзімді қайрайым. Конкуренция бар. Кәдімгі мынау саналы тұрғыдағы бәсекелестік бар, ол болу керек. Мысалға кеше Азамат сатып алды, театр ашты, 28 театр деп. Менің театрым 6 жыл, 7 жылға қадам басты, Азаматтың театрымен 1 жыл болады ашылған. Өткенде гастрольменен келді осы Астанаға. Мен айтам, Азамат, сен Астанаға көшпеш, Алматыда бол десем. Сен Алматыға көшіп қайтып келмеші, сен Астанада болшы. Міне, бұлай айтқанда бұл бәсекелестік болу керек. Енді шынымен Азамат театр ашқалы, мен театрда, мен ұйқыдан айырылдым.
Құдай-ау, қаншама фестивальдерге қатысты, қаншама бас жүлделеріміз бар, бірақ спектакльдерім аз, қой, мен мынаны қояйын, мынаны қояйын деп жанталаса бастадым былай айтқанда. Сол себепті эстрададағы әнші әріптестерімде біреу ән жаздырады, біреу әдем киім тіктіреді, біреу сыптай боп азат, біреу клип түсіреді. Оның бәрі маған конкурент, бәсекелес. Сондықтан мен де тыныш ұйықтамай, мен де жұмыс жасай. Сол жұмыс жасау арқылы мен өсемін, биіктеймін. Тартылам былай айтқанда, ол болу керек, ол заңдылық. Сол себепті де мен былай сорпамды көп араластыра бермеуге тырысам. Қуанышында, той томалағында, өзінің жаңағы жағдайында ғана бас қосуға тырысам. Енді айтпаймын, ішінара өзім бар, кейде бір жүрегін тартып тұратындарына, өзінің жылы қабағын білдіріп тұратын. Ал өзімнің достарым шынымен саусақпен санарлық. Бұрын көп еді, уақыт келе өзі сейіле береді екен ғой, ол заңдылық екен, өйткені мүмкін шынайы жанашырларың ғана қасыңда қалады. Жоқ, әркімнің өзінің биігі болатын сияқты. Мысалға, бұрын араласқан адамдарым, олар өзінің биігінде биік, мен өз биігімде биік. Мүмкін мен қалып кеттім, мүмкін олар озып кетті, белгісіз, бірақ әркім өз биігінде. Уақыт қана төреші. Сол себепті қаз санаулы, оның бір емес бірегей жаңағы айтқан Айнаш кластасы, 35 жылдан асып кетті. Титтей қызын өзім босандырып, өзім тұсауын кесіп, өзім кіндігін кесіп, өзім атын қойған едім. Міне, Құдайға шүкір. Нағыз шынайы дос Назгүл Сарыбаева, өзің айтқан жаңағы ақындығы бар, өзінің жаңағы мықты редактор жазып, үлкен драматургияға бет алған қазіргі менің жан құрбым, менің жанымды 62 тамырымның қалай соғатынын жаңағы Назгүл біледі. Айжан деген тіпті ол жаңағы есеп қисаптың төңірегінде жүрген, заңның төңірегінде жүрген құрбы үш сапырса сорпасы қосылмайды, бірақ жаны рухы рухтас менімен бірдей. Шынайы, мен күлсем де, бір шәугім шәйшсем де, мен ақтарылып жаңағы емін-еркін отыра аламын. Мысалға жаңағы Атыраудағы Мангүл деген құрбым бар, Ақтаудағы Айнұр деген құрбым бар, кеше Оралдағы Арай деген аузын ашса жүрегі көрінетін мысалға құрбылар тауып жатырмын. Сол себепті санаулы болу керек деп ойлаймын, өйткені ол сенің әлемің. Әйелдің әлемі, өнерде жүрген қыздардың өзінің әлемі болу керек. Егер оның бәрін жапа-тармағы шашағы беретін болсақ, сенің бір өзіңнің адами құпиян қалмай қалады. Баяғыда Асан әлеғайым айтушы еді, Айгүл, мыс деген нәрсе мынау сенің жылдар бойғы жинаған, сенің жасаған еңбегің, адаспау үшін адасқан жолың, сенің күйгенің, шалынғаның, аяғынан тұрғаның, қайта жүргенің, маңдай терің, соның барлығы сен келе жатқанда сенмен бірге жағалауында леп болып соғып тұратын энергетика, бұны мыс деп айтады деп Асан әлеғай айтқан еді. Шыныменен қазір көп ортаға кіре қалсаң, сол дүниені өзімде сезе бастаймын. Сұсты да сезем, мысты да сезем бойымнан. Мынау өзімнің шәкірттерім бар, осы Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетінде екінші курс студент, 18 студентім бар. Тіпті сабаққа кіріп келгеннің өзіне күліп кірсем де, бала шағам тыпыр-тыпыр ете қалаша ол студенттерім. Сосын кейде отырып айтамын, мен осы қорқыныштым ба, айтыңдаршы, неге қорқасыңдар ма, сен жоқ апай, сіз келгенде біз тартыламыз бірден жаңа. Бар дүниемізді дұрыс көрсетуге тырысамыз деп. Былай қарасаңыз, көп адамға мұрындық болады. Сол мыстың өзі, мысалы Асан әлі ағаларымызбен әңгімелескеннің өзінде тартыласың ғой. Ойыңды жинайсың, оққан кітаптарыңды есіңе түсіресің былай айтқанда. Аузыңда сөзің болған, өзің болған дұрыстап жаңағы өз өзіңе мән бере бастайсың. Ол жақсы қасиет па деп ойлаймын. Соның барлығы енді қазір не, 40-тан енді асамыз, сондай бір болдым толдым дегенді жаста емес. Былай айтқанда кәрі демессің, жас демессің. Бір қызық неде тұрмыз ғой жаста. Бірақ оның бір өзінің әдемілігі бар екен. Ол оң солыңды танисың, жаңағы албырттығын қалып, алғырлығын қонып, саф өнердің саңлаққа қонатынын сезеді екесің, бақыттың бір сәтті болатынын сезесің. Шыныменен кейде бір қуанғанда жұдырықтай жүрегіңе жарты әлемді сыйдырасың, құлазығанда сол жұдырықтай жүрегіңе тардай тіршілікте сыймай қалады. Оның барлығы жаспен ғана келетін бір дүние екен. Сол себепті қартайғанның өзінде де әдемі қартайықшы. Келесі сұрақты қойсам ба, қоймасам ба деп бір дүлдама. Қойын. Қиналып отырмын, бағанадан бері соны ойлап отырмын. Бір кезде Алтынай Жорабай бар екен. Ой, Алтынайды қой, бұл нағыз тақырып қой. Тұздық қой дейсің ғой. Екеуің концерт қойып, халықтың алдына шығып, екеуің құрбылар болып, сыйласып, соншама сырласып бір жүрдіңдер. Қазіргі қарым қатынастарың қандай? Мен Алтынаймен кейде сол кездегі бір таңды таңға ұрып, екеуміз гастрольде төсекте жатып, сырласқан кездеріміз сағынам. Үлкен әйеліміз біз. Шын. Мен Алтынайдың қашан да тілекшісімін. Өйткені мен енді Алтынай қалай ойлап, қалай топшылайтынын білмеймін.
бірақ мен осы уақытқа дейін, осы күніме дейін басымнан көп дүниені өткіздім, сол себепті әйел ретінде мен Алтынайға әйел бақытын ғана тілеймін. Тағдыр дегеннің барын білем, сол себепті мен Алтынай менен дос емеспін, баяғы заманнан айтатымын. Хабар арнасында Айтұмар деген бағдарлама болғанда Алтын екеуміз шақырып сұхбаттасқанда Алтына «Я, құрбымыз» деп әңгімесін бастаған кезде мен бірден тоқтатқам. Жоқ, біз Алтын екеуміз құрып емес, біз әріптеспіз, бір-бірімізге бәсекелеспіз, біз әйелміз, біз тағдырласпыз деп сол кезде сол жауабымды нық бергем. Қазір де сол жауабымды айтам. Кейбір инстаграм парақшасында маған ренжіп жатады, баяғыда керемет, қазір неге деген сияқты. Жоқ, жол бар, тарам-тарам жатқан. Оның төбесі бөлек, жаңағы өзің айтпақшы. Әрине. Сенің төбең бөлек. Әрине, менің төбем бөлек, Алтынайдың төбесі бөлек. Алтынайды әйелмен бізді бірақ нәрсе ұштастырады, басымызды қосады, ол біздің әйелдігіміз. Және оның қазір тағдыры бар, өзінің басында ешкімге ұқсамайды, менде тағдырым бар. Басқа еш нәрсе қоспайды. Кезінде араласақ, біз ол Сәбит екеуі тұрғандықтан араластық, өйткені ортада бала болды. Балалар бір-біріне бауыр болсында баралас. Қазір де балалар бір-біріне жау емес. Мысалы, мен балам санасына құям да отырам, мен Алтынайдың да қыздардың миына құйып отыратына күмәнім жоқ. Сол себеп балалар табады. Біз бұл өмірден өтіп кетсек те балалар бір-бірін табады. Ол қан екен, бауыр екен анық. Ал енді біз енді екеуі тұрмағаннан кейін енді біз бұрынғыдай жата жастана не үшін араласуымыз керек? Өйткені оның өзінің әлемі бар, өмірі бар, менің өз әлемім, өмірім бар. Сол себепті Алтынай да өзінің жүрегіне, рухына жақын адамдармен сыйласады, тырласады. Мен де өзім сол себептен жолымыз әртүрлі. Бірақ көрген жерде жанымыз қалмай, кешегі 8 марттағы концертте де тәтем залда отыр деп, мен мамам тәте деймін ғой, мамам залда отыр деп айтып жатсам, әпкеме сәлем айтшы, мына гүлді менің атымнан әпкеме сыйлашы деп бір құшақ гүлін менің қолыма ұстатып, мен екі букет гүлмен шықтым сахнаға, екі құшақ гүл. Бір гүлді анама бердім, Алтынайдың берген гүлін қасында құдағиына сыйладым мысалға да. Оның өзі көңіл, жетеді сол көңіл. Неге мен елдің алдында шоу қойып ойнауым керек? Иә, ойнадыңыз ғой кезінде, үшеуіңіз концерт бердіңіз ғой деп сұрақтың жауабы тағы да бір сұрақ туындайды. Ол кезде бұл идея өзі Сәбит пен Алтынайдан туған болатын, мен құптаған болатынмын. Өнерді жүргеніге неге бермеске деп Сәбит бастады. Жарайды деп біз Алтынай екеуміз қоштадық. Оған дейін де араласып жүрген Алтынай мен Сәбит еді, ол концертсіз ақ. Одан кейін де мысалға қазір мен Сәбитпен де сыйласам, араласам, ұлымның әкесі Алтынаймен де өзінше сыйласам, бірақ жөнімен, жолымен. Енді ол басқа, мен бұл жерде жауап жоқ сияқты. Тек публикаға инстаграм парақшасында ойнап, өзімен көріп қалған кезде, ой жаным күнім деп ойнамайтын шығармыз, бар айыбымыз енді. Шынайы жауабым дейсің ғой. Иә, шынайы жауабым сол. Тілекшімін мен Алтынай, қашанда алтыным бағың жансын, әйеліміз, біз қырық шырақтымыз, бағымыз жанып, бақытымызды табуға біздің хақымыз, құқымыз бар деп ойлаймын. Соңғы сұрақ, сол кезде сенің әкең жайлы бағдарлама жасаған кезде, Айгүл, сол кезде көзіне мөлт-мөлт етіп жастары ағып, асыл жанды жылатып қойғаны ма? Жүрегім ауырады әлі күнге шейін. Жылап отыр мамасына қарап, жаным ау, алтыным ау. Сондай өзің жазасың, мен Аллаға шүкір осындай сезімтал, осындай ақылды ұлды бергеніне деп. Асыл жаным бір сондай мейірімді, енді өзімнің де ұлым бар ғой, бағана программаға сен келмес бұрын, бағдарламаға дайындалып отырғанда Асылжан екеуінің өлең айтқандарын көріп отырып, өзімен өзім көзімен жас тоқтата алмай қойдым да, сондай балаң аман болсын, сенің жаныңда үнемі қорғаның болып жүрген, алдыға жетелеп жүрген Асылжаның аман болсын. Енді сондықтан балаң туралы, балаң қандай келіншек алса деп армандайсың, балаң туралы бір ауыз жылы лебізбен бағдарламамызды аяқтасақ. Бала бауыр етің. Анамызда үйде езіліп отырады ғой, міне осы эфирге шыққан өзің әр жағында қазір қарап отыр, өй жаным, мамам бетіне сүйіп қойыншы Алматыда ғой. Енді бала бауыр етің, бәрібір езілесің, әр оның ыстығы суығына көнесің. Сана берді Құдай, соған мың шүкір, дұрыс ортада жүрсе екен деп Құдайдан күндіз түнді тілеймін. Енді өзінің жұрты да жаман емес, Құдайға шүкір. Әкесінің тегі түбі жаман деп айта алмаймын. Мен қуанам, сондай бір текті тұқымнан балам болғанына қуанам. Ол маңызды. Нағашы жұрты да тегін емес, өзінің жұрты да тегін емес, мен бақытты анамын біріншіден. Екіншіден анамның, баламның міне әнемін деген шүйленетінде жасқа келіп қалды ғой. Біз бір-бірімізге тілек айта алмаймыз, мен мамама тілек айта алмаймын, жылап қоямын, балам маған тілек айта алмайды, жылап қояды. Күнде сөйлесіп жатамын ғой енді, бірақ біз ана мен баланың ортасындағы сезім менің анам менен менің баламның ортасында көбірек маған қарағанда. Ал мен мен баламның ортасында қарым-қатынас
сырласпыз біз. Мен дәл баламен сырласқандай, бірде бір құрыммен сырласпаймын. Шымды айтам, қиналсам айтам. Кейде, енді Европада ғой қазір оқуды. Телефон шаламда міндет түрде балам боссың ба деп боспын. Екеуін сөйлесіп аламыз. Мен қиналдым. Мен құласытым. Менің ішіме бір демеу жетпейді, сен жетпейсің деп балама айтам. Кейде балам қиналғанда ол маған айтады. Мама, уақытың бар ма? Мен бірден білем. Болмаса түсімде көрем балам қиналғанда. Сөйтіп телефон шалады бір күн осылай-осылай. Сөйтсем өзінің жағы қызыменен ұрсып қалыпты. Қызы бар ма? Иә, сол мама қиналып кеттім осылай-осылай. Қалай осындай жағдайда қалай өз-өзім ұстауым керек, не айтасың? Әйелсің ғой деп балам мен кәдімгі ашық емін-еркін сырласады, ақылдасады. Мен де дәл солай. Соған қарағанда менің анам мен баламның арасында ана мен баланың сезімі бар да, тіпті 8 мартта балам Инстаграм парақшасында мен емес апасын құттықтап салды. Анасындай әжесін сезінеді. Ал мені сырласындай көреді, өзінің бауырындай, әпкесіндей солай көреді. Сол себепті мен балам менің досым, менің мұңдасым, менің сырласым, менің барым, нарым, адырнамның жебесі. Менің болашағым ертеңгі осы өзінің тұқымының бүткіл Әбдімүтәлиевтердің ұрпағын да өріп өтетін, маған әдемі келінді әкелетін де, ертең менің орнымда отыратын да осы балам болғандықтан барым нарым сол. Тек білесіз ғой енді ана баласына не тілейді. 62 тамырменен барлық бақыт тілеймін. Сені құшақта бағдарламаны аяқтайыншы. Рахмет. Рахмет саған. Бүгін әдемі шынайы сұхбатың үшін. Құрметті көрермендер. Қайдамыз өз эфир жүрмейтін. Қазір дәл қазір біздің енді сұхбатымыз аяқталды. Айгүл ханым, саған үлкен рахмет. Балаң аман болып, өзің армандаған бүкіл белестерге жеткізіп, шығармашылық шыңдарыңды бағындыра бер. Дәл қазір мен сенің белді бекем будың деген сөзің ұнады. Сондықтан беліңді бекем буып, кішкентай кезінде беліңді бекем буып, осы кезге жетсең, енді беліңді бекем буып, әл талай шыңдарыңды бағындыра бер деп саған тілек айтамын. Енді біз осы менің бағдарламамыз тәмәм. Анаң аман болсын, балаң аман болсын, халықтың Айгүлі болып жүре бер. Қазір Айсұлудың айнасына кезек береміз. Рахмет, Мақпал ханым. Қымбатты көрермендер, бақытты әйел бағдарламасы Айсұлудың айнасы айдары. Біз қыз-келіншектер, әйелдер қауымы бетімізбен күресіп жатамыз. Бетіміз түсіп кетті, қарадақтар шығып кетті, майланып кетті, не істейім деп. Бізге келген бүгінгі қонақ Альбина ханым, бұл кісі косметолог маманы. Осы мәселеден, тығырықтан шығудың бір жолдарын бізге түсіндіреді екен. Әсіресе Альбина ханым, осының барлығы көктемде болады. Неліктен бетімізге қарадақтар, секпілдер, қара нүктелер неліктен шығады? Қыс мезгілінен кейін денеміздегі барлық қажетті дәрумендер ағзамызда жоғалады. Сондықтан және де қыстың мезгіліндегі суық ауа райы, суық жел, аяз, осының бәрі біздің бетіміздегі терге қатты әсерін тигізеді. Ауа райының күрт өзгеруіне байланысты бетімізге әсері бар болсында, иә? Әрине. Және де бөлмедегі жылу қосылатын құралдар, олар барлығы бетіміздің терімізді қатты құрғатып жібереді. Демек, біздің бөлмеміздің ауасы қатты ыстық болмау керек. Ыстық және де ылғал болу керек. Ыстық емес және де ылғалдандыру құралдары қолдану қажет. Жақсы температурада және ылғал болу керек ке? Температура қазірде үйлеріміз суық болғандықтан қатты ыстық болып 25-26 градус ыстық болып тұрады. Өйткені жаңағы ыстатын құралдар деп жатырсыз ғой, оның барын қосып қойған кезде, мысалы мен таңертең тұрғанда көзім ісіп тұрады, ауа құрғап кетеді, шаршап тұрады. Барлығыңыз кеуіп қалады. Ананың барлығын өшіріп тастаған кезде кәдімгідей бөлмеміз деген ауа кіреді болып тұрады да, таңертең 18-20 градустай ғана жылу температурасы болған
Альбина ханым, енді сіз кәдімгідей үй жағдайында тиімді осы беттерге арналған маскалармен келдіңіз, иә? Бізге түсіндіріңізші, бізге келген Айгерім, қонағымыз Айгерім есімі, жасы 21-де. Айгерімнің беті құрғақ, және секпілдер шығып кетті ау деймін. Не жасаймыз? Бүгінгі әйгерімге сай және де құрғақ, сепкілдер пайда болған тері бетіне біз ылғалдандыратын масканы және де аз да болсын сепкілдерді ағартатын маска қолданамыз. Ол үшін үйде бар өнімдерден жасайтын күтім көрсетеміз. Мысалы алатын болсақ, ол ірімшік. 5-9% ірімшікті ұнтақтап, оған жұмыртқаның сарысын қосамыз. Жұмыртқаның сарысын? Тек қана сарысын, ағысын, ағын қоспаймыз. Ағын басқа масканың түріне қосуға болады. Оны қазір кейін айта жүремін. Өйткені неге жағы сарысын қосып жатырсыз? Жұмыртқаның сарысы мен ірімшік, олар екеу қосылғанда біздің терімізге, бетінің терісіне өздерінің дәрумендерін ылғалдандырады. Демек, терімізді нәрлендіреді. Нәрлендіреді, ағартады, жақсартады, жұмсартады сосын. Альбина ханым, қараңыз, қазір әйгерімге жасаймыз ғой. Осы масканы жаққан кезде қанша уақыт бойы бетімізде осы маска тұрады? Осы масканы 15 минут бойы үйде жасау керек. Қай уақытта? Таңертең, түсте, кешке? Кешке жақын жатарда бетімізді тазалап болғаннан кейін 15 минутқа осы масканы жағып қоямыз. Аптасына неше рет? Аптасына құрғақ теріге 2 рет жасауға болады. Теріге 2 рет жасауға болады. Ал майлы бетке ше? Ал майлы бетке келесі масканы қазір біздің Айгерім қонағымызға жақып болғаннан кейін көрсетемін. Бірақ майлы теріге масканы жұма аптасына 2-3 рет жасауға болады. Себебі бетіміздегі майды кептіру керек. Және де майлы тері, ол майлы теріде көптеген безеулер шыға бастайды. Сол безеудің алдын ала жолдарын алу үшін біз жұмасына 2-3 рет қазіргі көрсететін масканың жасауға болады. Альбина ханым, қараңыз, енді осы алдын алу жолы деп жатырсыз ғой. Осы бетімізге секпіл шықпас үшін, қара нүктелер, қара дақтар шықпас үшін алдын ала не істеуге болады? Алдын ала ең алдымен секпіл мен қара дақтардың пайда болу, ол ішкі ағзаның құрылысына байланысты. Егер де ағзамызда өзгерістер болса, бұл жүкті болған әйелдерде, немесе көктемдің күннің шуағына байланысты, егер бетімізді біз, бетімізге крем SPF фактор деп айтамызды, жақпайтын болсақ, онда осы сепкілдерге... Күннен қорғайтын, не? Күннен қорғайтын, онда осы сепкілдер бетімізге... Шықпайды. Шықпайды. Немесе ол тағы да генетикалық фактор деп айтамызды, біздің әке-шешемізден қан арқылы тарайтын фактор. Бұл сепкілдерден мүлдем құтылу мүмкін емес. Шығады бәрібір? Бәрібір шығады, бірақ аз да болсын, оны ағартып, тазартып отыру керек болады. Өйткені, мысалы, мен босанғаннан кейін бетіме сепкілдер қатты шығып кеттім, мына екі бетіме. Одан кейін әрине мен үй жағдайындағы маскаларды сіз айтып отырғандай, біреу екеуін жасадым, бірақ дүкеннен барып енді кәдімгідей арнайы маскалар болады, арнайы ағартқыш жақпа майлар, кремдер болады, солармен қолданғаннан кейін олар біртіндеп ағара бастайды екен. Қымбатты қыз келіншектер, қараңыздар, Альбина ханым жаңа құрғақ бетке арналған масканы жағып көрсетті, енді майлы бетке арналған маска. Біз ақ желкенде петрушканы айтамыз, ақ желкенді ұнтақтап, турап, міне, оған... Қыздар, ақ желкен дегеніміз петрушка, түсінбей жатқан болсаңыздар. Цитрус деп айтамыз, лимонның тек қана қабығын тураймыз. Тураймыз ғой. Тураймыз. Және не қосамыз үшінші? Үшінші бұған қосатынымыз лимонның согын, шырынын және де жұмыртқаның аққуызын. Бұның барлығы майлы беттерге? Бұның бәрі тек қана майлы бетке арналған маска. Альбина ханым, осының барлығын араластырып, қараңыздар, ақ желкен, лимонның қабығы
және лимон шырын осын барын араластырып бетімізге жағамыз, бетіміз әппәден болып шыға келеді. Қымбатты көрермендер, осымен бақытты әйел бағдарламасы өз мәресіне жетті. Ертеңге дейін қош сау болыңыздар.